Әлімжан, не істеп тұрсың? Мынаны көтергім келіп тұр, әйгерім. Ертеде аталарымыз деген тені көтеріп алушы еді, мынаны көтере алмай тұрсың ба? Мен осында көтергім келіп тұр бүгін, таңымды осымен бастағым келіп тұр. Оны қоя тұршы, біздің таңымыз басталып кетті. Басталып кетті ме? Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Армысыздар, құрметті Қазспорт телеарнасының көрермендері, спортты таңда бағдарламасы. Иә, бүгінде сіздерге дайындап қойған қызықты сұрақтар және де сауалнамалар, сонымен қатар спортта болып жатқан жаңалықтар дайындап қойғанымыз бар. Және де Қазақстандағы өзіміздің көрермендеріміз өз пікір ойларымен бөліскен сауалнамалар да бар. Иә, және спортта өз өміріне сергек еткен, әртүрлі жарыстарда ел намысын қорғап жүрген саңлақ спортшылармен сұхбат жасайтын боламыз. Және олардың кім екенін енді алдағы уақытта сіздермен бөлісетін боламыз. Ал қазір, әйгерім? Қазір алдымен біз бір-бірімізді таныстырып алмаймыз. Иә, олай болса мен бірінші бастайын. Менің жанымда осы студияға керемет көрік беріп тұрған өз сондай сүйкімді, тек қана осы студияға емес, жалпы қазақ еліне деп айтайықшы, көрік беріп тұрған менің сүйкімді әріптесім Әйгерім Қалмұратова. Иә, мен рахмет көп-көп. Және де бүгінгі әріптесім менің спорт десе жеген асын жерге қоятын Әлімжан Тасболатұлы. Ой, рахмет, Әйгерім. Иә, естеріңізге сала кетейік, спортты таңда бағдарламасы дүйсенбі мен бейсенбі арасында таңғы сағат 7-ден 9-ға дейін тікелей эфирде күнделікті шығатын болады. Және сіздерге керемет көңіл күй сыйлаумен қатар күндеріңіздің сергек басталуына септік етеміз. Және де төменде көрсетілген нөмерге өздеріңіздің қазіргі таңдағы қандай көңіл күйдесіздер жаза кетіп бөлісе кетсеңіздер болады. Иә, дұрыс айтасың Әлімжан, бүгінгі біздің эфиріміз бір өзгеше болайын деп тұрған сияқты. Иә? Иә. Дұрыс айтасың, иә, себебі бағдарламамыз бүгін күреске арналады, ал қазақстандық жанкүйерлер жалпы спорт түрінде, спорттың ішінде күрес пен боксқа деген махаббаты өте ерекше екенін білеміз. Иә, оның рас, енді мен шын айтсам, анау айтқандай мықты жанкүйер емеспін, бірақ еркін күрестен әлем чемпионы атанып, біздің тәуелсіз еліміздің тарихында алтыннан алқа таққан алғаш қазақ балуаны Ризабек Айтмұхан туралы айтайықшы. Енді әрине олимпиадаға бару мүмкіндігін айырылып қалғаны әрине өкінішті. Иә, бұл өкінішті жағдай, бірақ спортта өзің білетінде, әйгерім, қуаныш пен қайғы бірге қатар жүретінін білеміз, иә? Ризабек Айтмұхан 2023 жылы Сербияда өткен әлем чемпионатында 92 келі салмақ бойынша еркін күресте алтыннан алқа тақты. Бірақ Францияда өтетін жазғы олимпиаданың ойын бағдарламасына 92 келілік салмақ кірмейді. Сондықтан Ризабек 97 келіге көшіп, осы салмақ бойынша лицензия ұтып алуға тырысқан еді. Алайда Бішкек қаласына өткен Азия біріншілігінде спортшының жолы болмады. Дегенмен тағы бір палуанымыз Әлішер Ерғали дәл осы салмақ бойынша лицензия иегері атанды және Париж төрінде өтетін спорт додасына еліміздің намысын қорғайды. Иә, олимпиада жолдамасы әрбір салмақ бойынша бір ғана спортшы қатыса алады, иә. Ал әрине сондықтан Ризабек әрі қарай лицензиялық жарыстарға қатыса алмайды. Әлішерге сәттілігіңіз серік болсын деп тілейміз. Иә, әйгерім, осы сәтте біз бір дүниені ұмытып кеткен сияқтымыз. Ештеңе ұмытқан жоқ сияқты еді, нені ұмыттық? Бірдеңені ұмыттық. Сценарийде бұл жерде жазылып тұр, енді көрермендерге біз интерактивті сұрағымызды жолдауымыз керек. Ай, иә, дұрыс айтасың. Ендеше жолдайық, құрметті көрермен, құлақтарыңыз менде болсын. Бүгінгі интерактивті біздің сұрақ сіздерге: биыл олимпиадаға қатысатын біздің балуандарымыз бірінші орын ала ма? Иә, және осы сұрақтың жауабын мына төменде көрсетілген нөмірге жазыңыздар. Біз міндетті түрде сіздің пікірлеріңізді оқып және кері байланыс беретін боламыз. Иә, дұрыс айтасың. Және де құрметті көрермен, бүгін бізде студияда өздеріңіз білесіздер, міндетті түрде қонақ болады. Және де қонақпен таныстырып кетейін, Ерке Бұлан Нұрланұлы Кешубаев қонақта болады. Сондықтан ол кісіге қоятын сұрақтарыңызды дайындай беріңіздер, бұл мүмкіндікті пайдаланыңыздар. Экранда көрсетілген әлеуметтік желілерге және де WhatsApp номерімізге жазып кетсеңіздер болады, бірақ қоңырау шала алмайсыздар, хат жолдаңыздар. Ал біз болса бағдарламаны кезекті сюжетпен жалғастырамыз.
Мен Абишев Сағидұлы Дүйсенғалиұлы Батыс Қазақстан облысында дүниеге келдім. 10 жасымнан айналыстым. 1989 жылы осы Алматыға Қазақ физкультура институтына келіп түстім. Бірінші курсқа содан бастап күрестім. Спортқа жүргеніме 30 жылдай болды. Орал облысында олимпиада даярлығы орталығында жұмыс істедім. 2019 жылы Қарасай ауданы Қаскелең қаласындағы бірінші балалар спорт мектебіне келдім. Бізді Әбішев Сағидұлы аға мастер спорта грек-рим күресінен кіші салмақта күрескен ол кісі. Қаншама халықаралық турнирлерді ұтқан кісі, білікті бапкер. Әрбір жарыста апарған балдары орынсыз қайтпайды. Ол өзі еңбекқор кісі, шаршамайды ол кісі. Бірінші келген кезде баланың мінездемесін білу керек. Балаға бітімді, өзіне бітімді, несіне лайықты қарау керек. Қалай кілемде, қалай қозғалады, қалай жаттығулар жұмыс істейді. Сенің айтқаныңды, бір балалар бар айтқаныңды қабылдап алады. Бір балалар бар қанша айтсаң да қабылдамайды да, жайлап-жайлап өз несімен кішкене өседі. Менің спортқа қатысып жүргеніме 2022-де бастадым. 2 жылдай болып қалды. Мен Сағидұлы ағаймен 2 жыл және Сағидұлы ағайды алдым. Мен спорт түрлерімен де айналысқанмын. Еркін күрес спорт түрімен. Сосын Сағидұлы ағай келген кезде маған өте жақсы көмектесті, маған үйретті, асықпай, бәрін рет-ретімен және бәрін уақыт-уақытымен болатынын айтты. Маған ағайдың сөздері, мотивациясы десем болады. Соларын ады, мысалға, асықпай бәрін рет-ретімен үйретті десем болады. Спорт арқылы біз өзіміздің бұлай рухани жағынан болсын, бұлай сырт жағынан болсын дамытамыз. Және ол негізі әр қазақтың жігіті спортпен айналысқаны дұрыс. Қазіргі 2012-2013-те жүрген балаларды, мысалы, Марат Ералы деген баланы мысалы, ол негізі вольный күреске барған. Сол базар көшеде кездесіп қалып, сөзден сөз шығып кетіп, мен шақырғам ол баланы. Содан кейін ол әкесін айтып, әкесі екеуі осы жалға келген. Қазір жақсы. Одан басқа жаңа сіздер жаңа көрдіңіздер, сыртта жүрген балалардың ішінде колледжде оқып жатқан шәкіртімді, оның да сол мамасымен базарда тұрғанын көріп, сөзден сөз шығып кетіп, мамасына айтқан, сол мамасы ертең күні осы салға алып келді баласын. Батам қазір сан ойға, деме мұны ретсіз. Халқым менің қалайда тұралмаған күрессіз. Күрес десе жерімде ағынан бір жарылып. Кемпір шалда келінде жеткен оған ағылып. Күрес десе талпынып нәресте де ілескен. Қайтсын халық тағдыры тұрғаннан соң күрестен. Әлімжан, ақын Темірхан Медетбектің өлеңінің жолдарын бекерден бекер оқымаған шығарсың? Иә, әрине, өйткені бағдарламаның ұранын айтатын уақыт келіп жеткендей. Жарайды, онда айта қояйық. Бүгін бағдарламаның тақырыбы өмір үшін. Өлгенше күрес. Бауыржан Момышұлы атамыздың осы бір қанатты сөзін ұран етіп бүгінгі бағдарламамызға алып отырмыз. Иә, қандай әдемі сөздер, иә. Негізі былай қарасаң, спорт қана емес, сонымен қатар өмірдің өзі күрес деп айтсақ болады, иә. Себебі кез келген адам алдына мақсат қояды. Сол мақсатқа жету үшін әбден тер төгіп, еңбек етіп, күресіп келеді. Мысалға, Әлімжан, сен айтшы, қандай қалай айтсам болады? Жақсы. Өмірде көз қарасын қалай, немесе қалай күресіп келесің, немен күресіп келесің? Енді әйгерім, мына сұрағың керемет, бірақ мен бұл сұраққа бір аздап уақыт өткен соң жауап беруді жөн көріп отырмын. Себебі дәл осы сұрақты біздің Алматы қаласының тұрғындарына қойған екен. Тамаша. Солардың ойын қазір керемет сюжеттен қарап біліп көрейік. Жалқаулықпен. Өмірде өз өзіммен. Жалқаулықпен. Біріншіден нәпсіммен шығар. Соған кіретін көптеген заттар бар. Өмірде күресу деген өмірдегі ол өзінің адамның өзінің өмірінің өзі күрес қой. Өмірмен өмір сүре, дұрыс сүре білген адам ғой, ол күрес өмір деген ол, дұрыс па?
Қараш, қандай керемет, я? Біздің, енді өзіміздің отандастарымыздың айтып жатқан көбінесе жалқаулық екен. Жалқаулық бәрімізде бар ғой, я? Әрине, әйгерім, бұл сөзіңмен келісем, жалқаулық бәрімізде бар, бірақ жалқаулық ол ең бірінші жауымыздың бірі десек те болады. Онымен міндетті түрде біз күнде-күнде күресу керекпіз, және өзіміздің жалқаулығымызды жеңсек, бір қандай да бір керемет нәтижеге қол жеткізетін сияқтымыз. Дұрыс айтасың, жаңа өзің айтып кеттің ғой, немен күресіп жүргеніңді айтамын деп, айтсаңшы енді, күттіре бермей. Иә, егерім, сен бұл сұрағыңмен мені қойма, артымнан қоймадың, иә, сұрақ қойып, иә, әрі қарай жалғастырайын, жауабын жалпы айтатын болсам, мен жалпы өзім енді бала кезімде футболшы болуды армандаған едім, және соған көп еңбек еттім, соған алдына шыққан кедергілермен күрестім, бірақ белгілі себептерге байланысты олай болмады, бірақ қазіргі таңда енді не болса да өзімді сол футбол саласынан тауып, футбол айналасында жұмыс жасап жүрмін. Дұрыс екен, онда жақсы, алыс кетпедің. Алыс кеткен жоқ ма, алыс кеткен жоқ пын, е? Оның жақсы. Тағы да көрермендерімізге еске салып кетейік, жаңа эфир басында айтып кеткен болатынбыз, бүгінгі интерактивті сұрағымыз көрермендерге. Биыл олимпиадада біздің балуандарымыз бірінші орын ала ала ма деген сұрақ болатын, сол сұрақтың жауаптарын білсек. Білейік. Тағы да жазып өтіңіздер, міндет түрде күтеміз. Тек қана қоңыраулар ғана шалып жатыр екенсіздер, бізге жауап хат арқылы біздің WhatsApp нөмірімізге жазып кетіңіздер, өйткені біз студияда тек оқи аламыз, сол себепті хабарласпаймыз. Иә, құрметті көрермендер, еш қоңырау шалмаңыздар, бізге жазыңыздар, біз қазір оқуға дайынбыз негізінде, бірақ қазіргі таңда енді сіздердің хаттарыңыз келмей жатыр екен, қоңырау шалып жатыр екенсіздер, олай жасамаңыздар, хат жазыңыздар, біз міндетті түрде күтеміз. Жоқ, мында қазір бізде бір-екі көрерменіміз жазып үлгеріпті. Талғат ағамыз, және де қанат екен. Қанат ағамызға рахмет. Әрине, спортшыларымызға сенеміз, алтын алып келеді деп жатыр екен. Тамаша, енді көрерменің жасап жатқан болжамы біздің спортшыларымызға деген сенімі деп білемін. Әрине, сондықтан балуандар, біз сіздерден үлкен үміт күтіп отырмыз. Иә, дұрыс айтасың, құрметті көрермен, бүгін студиямызға біз осы уақытқа айтқандай керемет қонағымыз келетін болады. Ол кісіге қоятын сұрақтарыңызды да дайындай берсеңіздер болады. Дұрыс айтасың, ал дәл қазір, құрметті көрермен, назарларыңыз экранда болсын, себебі біздің күнделікті айдарымыз рекордтар кітабы. Бүгін олимпиада ойындарында көркем гимнастикадан ең көп жүлде жеңіп алған спортшының дүниеге келген күні. Конрад Фрей 1909 жылы 24 сәуірде Германияның Бад Кройнцах қалашығында туған. Ол 1936 жылы Берлинде өткен жазғы олимпиада кезінде көркем гимнастиканың 8 бірдей сынағына қатысқан. Нәтижесінде 3 дүркін олимпиада жеңімпазы атанып, одан бөлек 1 күміс, 2 қола жүлдені еншілеген. 24 сәуір жастар арасында халықаралық ынтымақтастық күні. Әлемдік жастарды қолдау федерациясы бұл күнді бейресми мереке ретінде бекіткен. Спорттағы елеулі жетістіктер командалық бірліктен тұратыны даусыз. Бапкер мен спортшы арасындағы берік байланыста өзара ынтымақтастықтың жемісі. Спортта жүрген жас буын өкілдерінің бірлігі қашанда берік болғай. Олимп шыңын бағындырған велошабандозшы Арудың өмірге келген күні. Лора Кенни 1992 жылдың 24 сәуірінде Ұлыбританияның Харлоу аймағында туған. Шайтан арбаның құлағында ойнаған Лора Кенни олимпиаданың 5 дүркін, әлемнің 7 дүркін, Еуропаның 10 дүркін жеңімпазы. Ол Ұлыбритания тарихындағы халықаралық деңгейдегі бәсекелерде ең көп жүлде жеңіп алған жалғыз нәзік жанды спортшы. Сондай-ақ бүгін Қазақстан ұлттық құрамасына қарсы ойнаған бельгиялық аяқ допшы Ян Вертонгеннің меншікті мерекесі 1987 жылы 24 сәуірде Сент-Николс шаһарында дүниеге келген қорғаушы өз мансабында Аякс, Тоттенхэм, Бенефика сынды әлемдік алпауыт клубтардың сапында доп тепкен. Әйгерім, білесің бе, жақында спорттық бағдарламалардан Мысыр елінде өткен әлем чемпионатында біздің отандасымыз Батыр Сардарбек алтын медальдің иегері атанды. Тамаша, бұл жарысқа қазақстандық бағдарламашылар 20 жылдан бері қатысып келеді екен. Harbor Space University компаниясының құрамында өнер көрсеткен жерлесіміздің жеңісі тарихи жеңіс болып саналады. Иә, жастарымыздың осындай жеңісті жолдары көп болуына тілектеспіз.
Және керемет, былай қарап тұрсаң, жап жастарын осындай Harbor Space University-дің құрамында сондай өнер көрсетті, және де Мысыр елінде енді спорттық бағдарламаудан енді ол біздің елімізде осы уақытқа шейін болмаған. Right? Және бірінші орын алып отыр. Тарихи оқиға, және бізде енді құрметті көрермендер, осы тарихи оқиғаны жасап отқан ұлдарыңызда өздеріңіз қолдасаңыздар болады. Себебі тағы да біз айтқандай, бұл тарихи оқиға жалпы Қазақстан тарихында бұндай болмаған. Біз спорттан сөзсіз қандай да бір жарыстан алтын алған кездеріміз болды. Өзімізге тән бәйге болсын, одан да жақында жылқымыз Қабирхан алып жатыр. Бірақ бұл жерде енді спорттық бағдарламау деген, яғни ол айти мамандығы. Біз үшін өте тың жаңа дүние деп айтсақ болады. Біз сіздермен мақтанамыз. Тек шаба беріңіздер алға. Ал біз қолдаудан шаршамаймыз. Жаңағын айтпайсың ба маған енді немен күресіп жүргеніңді? Оны енді алдағы уақытта енді түсірілімнен кейін мүмкін өзіңе айтармын. Жоқ, енді көрермендерімізге де қызық шығар. Жоқ, көрермендерімізге енді алдағы уақытта да бір қызықты қып қалдырып қояйық. Себебі мен өзім немен күресіп жүргенін бәрін айтып қойсам, мүмкін біздің көрермендер ертең Әлімжан қатты жасырғаныңа қарағанда күресетін, немен күресіп жүргеніңді айтсаң, барлығымыз күлетін сияқтымыз, немесе таң қалатын сияқтымыз. Әйгерім, енді сен осы сұрақты маған осы бағдарлама басталғалы бері тоқтамай қойып жатсың. Мен осы сұрақты саған қарай бұрып жіберсем, сен өзің немен күресіп жүрсің? Қарашы, ана, өзінікін айтпайды, бірақ мен кім білгісі келеді. Ал мен жасырмаймын, былай айта салам. Өйткені жаған айтып кетті, бәріне жалқаулық тиді, басқа дейді. Мысалға енді өзің білесің, біз таңғы төртте тұрамыз эфир үшін. Одан кейін қаншама түсірілім бар, басқа шаруалар бар деген сияқты. Оның үстіне бойдақ болғаннан кейін енді анда мында шығып тұру керек. Сонда кездерде бір жалқауым ұстап, немесе ұйқым келіп қалады, қош ертең барайыншы деген сияқты нәрселер бар енді. Бірақ десе де мен күресіп, және де оны жеңіп алдым. Жеңіп алдың. Керемет, Әйгерім, жарайсың. Біздің құрметті көрермендерде ондай жалқаулық болса, жеңулеріңізге тілектеспіз. Ал біз қазір дайындаған сюжетіміз бар. Экраннан алсамаңыздар. Көрейік. Біз бүгін қайта олимпиадалық қалашыққа табан тіредік. Бұл жерден олимп шыңын бағындырсам дейтін үздік спортшылардың үркердей шоғыры түлеп ұшады. Ендеше сол болашақ чемпиондардың дайындығына, жаттығу барысына бірге шолу жасайық. Біз барған күні орталықта қазақ балуандары Азия чемпионаты мен олимпиадаға жолдама үлестірілетін құрлықтық додаға қарқынды дайындық жүргізіп жатқан еді. Қырғызстан астанасы Бішкекте өткен байрақты бәсеке күні кеше өз мәресіне жетті. Сүйінші сұрар, Ақжолтай жаңалық та жоқ емес. Олимпиада жолдамасын қалтасына басып алған Азамат Дәулетбек үшінші мәрте Азия чемпионы атанды. Сондай-ақ өткен жылғы әлем чемпионы Ризабек Айтмұқан да жүлдегерлер қатарына ілініп, күміспен күптелді. Бізге пікір білдіріп, Азия чемпионатына болжам жасаған бапкер Қарисбек Махамбетовтің де сенімі ақталғандай. Азия чемпионатынан үміт күтетін балуандарымыз, енді әр балуанымыздан үміт күтеміз. Әр қайсысын чемпион болсын деп қалаймыз. Тәжірибелі балуанымыз Азамат Дәулетбеков, Азияның 2 дүркін чемпионы, әлемнің 2 дүркін жүлдегері, қола жүлдегері, және ол балуанымызда олимпиадалық лицензиясы бар. Париж олимпиадасына қатысатын 86 килограмм балуанда ол балуанымыз күреседі. Содан енді зор үміт күтеміз. 74 килограмм салмақ балуанда Талғат Сырбаз деген балуанымыз, ол да Азия чемпионы. Ол балуаннан да үлкен үміт күтеміз. Енді әр балуанымыздан күтеміз. Енді жалпы алтыннан осындай жеңімпаз болады деген балуандарымыз атап өткен осы. Өткен жылы Азия чемпионатына біздің балуандарымыз 4 алтын алған болатын. Енді биылғы және 2 күміс, 2 қола алдық. Биылғы Азия чемпионатында әрине одан да жақсы нәтижеге жетеміз деп ойлаймыз. Еркін күрес шеберлерінің соңғы жылдардағы нәтижелеріне қарап ақ, Бішкек төрінде атой салған жігіттеріміздің жетістігі сәйкестік емес екеніне негіз бар. Ұлттық құрама мүшелері де өз әлеуеттеріне иек артып, жеңіске бастар жолда сүрінбеді. Сайдың тасында іріктеліп алынған палуандарымыз биыл да жеңіс тұғырынан көріне білді. Азамат Дәулетбек бізге берген сұхбатында Азия шыңын бағындыратынына сенімді болған еді. Жарысқа барғаннан кейін біз жеңіс үшін барамыз. Бұл біздің енді мақсатымыз. Біз енді бостан босқа дайындалып отқан жоқпыз. Осында енді қаншама уақытымызды өткізіп жатырмыз. Осыған арнап өзімнің арманым, мақсатым деп айтсақ та болады. Енді қазір үш дүркін Азия чемпионы атану. Енді қарсыластар да тыңғылықты дайындалуда.
жақсы-жақсы қарсыластар бар. Барлығын кілемін көрсетер енді. Я, әрине, енді ол қарсылас. Бәрі қарсылас, бірақ біз енді бәріне тыңғылықты дайындаламыз, бәрінің күресін қараймыз. Қазір 21-ші ғасыр барлығын интернеттен тауып қарауға болады. Сол содан кейін тактикалық тұрғыда дайындық жүргізудеміз. Азияның аламанына қатысқан спортшыларымыздың бәрі де тәжірибелі толысқан жүлдеге лайық жігіттер. Тек асыл айтақын ғана ересектер арасындағы жарысқа алғаш рет қатысты. Дегенмен жастар арасындағы әлемдік додаларда ысылып, жүлденің жалына жабысып үлгерген асыл да бос кілемде аянып қалмады. Өйткені оны аталмыш додаға Ризабек Айтмұхандай балуанды әлем чемпионы жасаған Еркебұлан Кешубаев таңдады. Асыл бұған дейін 23 жастар арасында әлем чемпионатының екі дүркін қола жүлдегері, Қазақстан Республикасының екі дүркін чемпионы, әлемдік деңгейде өзін көрсеткен спортшы, жай спортшы емес. Сондықтан Азияда бұл өз-өзін көрсетеді, жақсы нәтижеге жетеді деп ойлаймын. Менің таразда қазіргі салмағым шамамен 70 келіні көрсетіп тұр. Бұл салмақ күрес ережесі бойынша жартылай орта салмақтың санатына сай келеді. Кәсіби деңгейдегі спортшы болудың да өз қиындығы бар. Тұрақты түрде физикалық даярлықтан бөлек, психологиялық тұрғыдан да санаға түсер салмақтың зілі ауыр. Мұнда толық құрамның қатысуымен күніне екі мезгіл жаттығу жасалды. Ел үмітін арқалап жүрген боз кілем шеберлерінің қатарына қосылып, олардың күнделікті дағдысына араласудың өзі мен үшін оңайға соқпады. Мен қазір арнайы спорттық киімім болмаса да боз кілем төріне көтерілмекпін. Менің бүгінгі қарсыласым еркін күрестен ұлттық құрама мүшесі Женіс Қанбек. Ассалаумағалейкум, Женіс. Маған қазір өзінің күресте қолданатын ең сүйікті әдісіңді көрсетсең. Оу, жауырыны жер іскет дегенді енді түсінгендеймін. Тұла бойы өр рухқа толы жігіттердің қарқынын көріп, көк туымыздың байрақты додаларда төмен түспесіне көзіміз жеткендей. Балуандарымыздың тыңғылықты дайындығы, төккен телегей тері алдағы уақытта да ақталады деген үміттеміз. Я, құрметті көрермен, жаңа ғана осы біздің керемет сюжетімізде көргендей, біздің алдағы уақытта қонағымыз келеді, Еркебұлан Нұрланұлы. Я, ол кісіні алдағы уақытта күтетін боламыз. Yeah. Yeah. Күрес өнеріне балуандарға қатысты қоятын сұрақтарыңызды дайындап отырыңыздар. Және де экранда көрсеткен біздің WhatsApp номерімізге жазып жіберіңіздер. Міндетті түрде сұрақтарыңызға жауап қонамыздан алып білетін боламыз. Иә, ал қазіргі таңда бүгінгі күннің интерактивті сауалына жолдаған жауаптарыңызды тағы да бір шолып шығайық. Бізде Ержан есімді көрермен жаңа ғана жазып жіберіпті. Ережесіз жекпе-жекке қатысты тағы да бағдарламаларға бізді шақыра аласыз ба деп жазып жіберіпті. Енді бұл сұрақты мүмкін біз ақылдасып, өзіміздің редакторлармен, басшылармен дегенде кім біледі, мүмкін шақырып қаламыз міндетті түрде. Рахмет. Балуанның енді былай қарасаң, біздің жанкүйерлер, көрермендер өте көп. Үміттеріңіз ақталсын деп айтамыз, иә? Иә. Білесің бе, біздің елімізде грек-рим күресімен айналысатын спортшылар 1996 жылда бері олимпиада орындарынан алтын медаль алмапты. Иә, егер мен бұл ақпаратты білем, өкінішке қарай. Бірақ 1996 жылы Атлантада өткен спорт додасында Юрий Мельниченко алтыннан алқа таққан. Одан кейін біздің балуандар күміс, қола медальдарына қол жеткізген, алайда бірінші орынды бағындыра алмай келе жатырмыз. Иә, дегенмен балуандарымыз биылғы олимпиадаға осы лицензияны алыпты үлгерген екен. Олардың есімдерін атап кетейін. Әлімхан Сыздықов, Нұрсұлтан Тұрсынов, Айдос Сұлтанғали және Демеу Жадраев. Ендеше осы балуандарымызға дәл сол Юлия Мельниченконың жолын берсін деп тілейміз. Аумин. Жақсы, сәттілік әрдайым серіктеріңіз болсын. Жаңа айтып кеттік, біз әрдайым сіздерді қолдап отыруға дайынбыз. Сенеміз сіздерге. Тамаша, ал Әлімжан, біздің көрермендеріміз тағы да жазып
жаңағы біз айтып кеттік қой, тағы да қайталайын. Бұл олимпиада, бұл олимпиадада біздің балуандар бірінші орын ала лама деген сұрақ болатын. Соған келген алғашқы тағы да бір көрерменіміз бар екен, жазған хатын оқып жіберсек. Еркебұлан есімді UFC спортшыларын қашан шақырасыздар деп реп белгісін қойыпты дейді. Құлағыма редактор мырза айтып жатыр. Жақсы, енді қалай қарайсың өзің? Міндетті түрде мен өзім қуанышпен, керемет көңіл күймен қарсы алушы едім. Бізде UFC қазір өте жақсы дамып жатыр. Бірақ өкінішке олимпиада ойындарына қатыспайды. Неге екен енді? Yeah. Жақсы. Тағы да бір жас өспірім Асылзат есімді, қыз жазыпты. Брейкдэнске байланысты қашан ақпараттар бересіздер дейді. Еске сала кетейік, бізде дүйсенбе күні осы тақырып қозғалады. Және құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз енді басталып жатыр. Алда бүкіл сіздер қалаған тақырыптың барлығын қамтимыз міндетті түрде. Әрине, сонымен қатар әлі де сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруден біз талмаймыз. Және де қандай қонақ келсін, қандай спортшыны көріңіз келеді, оған қойғыңыз келіп жүрген көкейіңіздегі сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде аты жөнін жазып, немесе спортқа байланысты қандай жаңалық білгіңіз келеді, жаза отырыңыздар. Сұрақтарыңызға жауап міндетті түрде бізден болады. Және сіз ол спортшыны неге именно біздің студияда күтетіндеріңізді, ол не үшін сіздерге көңіл күйлеріңізге бір ұнаған үшін жаза кетсеңіздер, ол да бізге өте қызық болушы еді. Негізі Әлімжан, мен де бір ұнататын болғанда енді былай тамсанып қарайтын спортшыларым бар еді, шақырсам бола ма екен? Әрине, мысалға аты кім екен, біз біліп отырайық та енді. Жоқ, енді атын айтсам қазір енді. Қай спортпен айналысады? Ғаламтор желілерде барлығы шулап түсінбей қалып жүрер. Қалмұрат Байгерім мына спортшыға ғашық екен, басы бос қой енді деп әрекет жасамай ма деп айналысатын спорт түрі? Жоқ па? Айтпайсың ба? Қойшы, оны бұл сұрақты жаба қойықшы. Құрметті көрермен, дәл қазір экранға назар аударыңыздар, себебі сіздерге арналған жаңалықтар. Елордада таяқ тарту мен еркін күрестен Қазақстан мен Якутия құрама командалар арасындағы жолдастық кездесулер өтті. Олар Саха Республикасының Қазақстандағы күндері аясында өткізіліп, спортшылар өзара сайысқа түсті. Жолдастық кездесулердің ашылуында сөз сөйлеген Саха Республикасының басшысы Айсен Николаев бұл шараның негізгі мақсаты осы спорт түрлерін алға ілгерілету екенін атап өтті. Еркін күрес Қазақстандағы ең танымал спорт түрлерінің бірі болса, мастер-рестлинг якутиялықтардың төл спорты. Мастер-рестлинг отаны Ресей Федерациясы Якутия. Қазіргі таңда 20 жылдан астам бұл спорт бүкіл әлемде дамып келе жатыр. 52 елде федерациясы бар, олардың қатарына Қазақстан да кіреді. Жолдастық кездесулерге екі елдің 40 спортшысы қатысты. Сол тренерім қалада болған отборда бақсынасып көрдеп, мен шақырған болатын. Сол отборда бірінші алын алып, осынша Астана қаласына екінші турға келген болатын, ат спортында жүрген бала болатын. Сол себепті қара күштің күшімен осы спортқа келуім себеп осы. Мен Саха Республикасы Якутиядан боламын. Таяқ тарту спортымен айналысып жүргеніме 12-13 жыл болды. Оның алдында біраз жылдар бойы еркін күреспен шұғылданғанмын. Кейін тек таяқ тарту спортына келдім. Мұнда 75 келі салмақта тартысамын. Якутияда, Сахада спорт шебері лицензиясы бар. Әлемдік додаларда алғашқы жарысым 2014 жылы болды. Онда екінші орын алдым. Жарыс қорытындысы бойынша таяқ тартудан жолдастық кездесуде Якутия жеңсе, еркін күрестен Қазақстан құрамасы алға шықты. Таяқ тарту спорты елімізде соңғы 10 жыл көлемінде дамып келеді. Бұл ұлттық спорт түрі күзде Астанада өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары бағдарламасына енген. Дзюдодан Гонконгта өтіп жатқан Азия чемпионатында қазақстандық татами шеберлеріне 3 қола жүлде бұйырды. Арулар арасында ұлттық құрама үздігі Әбиба Әбужақынова қола жүлде үшін өзінің командалас әріптесі Ғалия Тыныбаевамен белдесіп жеңіліп қалды. Жалпы Азия чемпионаты жақсы өтті. Енді одан да биік результат алуға болатын еді. Шамалы жартылай финалда кішкене есе
жер койдым. Мол қатеге арғары жұмыс істеу керек. Және де үшінші орынға таласқанда біз ек қазақ қызы болып шықтық. Абиба Абужақынова мен. Сол үшін қатты да қуана алмайсың, өйткені біреуде орын бар, біреуде орын жоқ. Енді екеміз күресеміз деп шықтық. 60 келі салмақта бақ сынаған Елдос Сметовтар жүлдеге іліне алмаса, 66 келіде қола жүлде үшін белдесуде Ғұсман Қырғызбаевты жеңген тағы бір жерлесіміз Жанарыс Рахмет Қали үшінші орын алды. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Жапон балуаны есе жіберіп қойдым. Жапон балуанын бірінші кездесіп тұрмын. Дайындық негізі өте жақсы болған. Амалы тактика жағынан қателеспедім. 73 келі салмақта Данияр Шамшаев жапон спортшысына жол берсе, 81 келі салмақта бақ сынаған Абылайхан Жұманазар ширек финалда жапониялық тұтқанымен жартылай финалда оңтүстік кореялыққа есе жіберді. Қола медаль жолында тәжікстандықтан жеңіліп қалды. 63 келі салмақта Есмигүл Күйюлова қола жүлде жолында түркменстандық қарсыласын ұтып, алғаш рет құрлықтық додада үшінші орын алды. Жарыс жақсы өтті, бірақ мен жартылай финалда жапондық қызға есе жіберіп ұтылдым. Бірақ учишилка күрескен кезде мен бәрімді салып, ұтуға бүкіл күшімді салдым деп айталам. Олимпиада ойындары жақындаған соң, мен ойында тек ұпай жинау, келе жатқан жарыстарда дайын болу, сондай мақсат болды менде. Сонымен қатар 78 келіде белдескен Аруна Жангелдина қола жүлде үшін монғол қызымен белдесіп ұтылып қалса, 100 келі салмақтағы Нұрлыхан Шархан да үшінші орын үшін белдесуде тәжікстандыққа жол берді. Бас салмақтағы қалған палуандарымыз жүлдеге ілінген жоқ. Құрметті көрермен, спортты таңда бағдарламасының бүгінгі қонағы Кешубаев Еркебұлан Нұрланұлы, жалпы, еркін күрестен жастар арасындағы Қазақстан құрамасының бапкері. Еркебұлан, қош келдіңіз дейміз сізге, қайырлы таң. Жалпы бапкерлерін таң қалай атады екен? Сағат қаншада дегендей? Біз қайырлы таң, ассаламу алейкум. Біздің таңымыз таңғы 7-де, өйткені 8-де жаттығуымыз бар. Сол үшін күнде таңертең 6:30-7-де. Бізде тұрамыз, ерте тұрамыз. Тамаша, жаттығу күніне неше рет және қандай сағат аралықтарында болады екен? Бізде таңертең 8-де зарядка болады. Одан кейін сағат 10:30-да жаттығу бар, и кешке 5-те. Иә, ол жаттығуға және нелер кіретінін айтып өтсеңіз, күнде күресесіздер ма, әлде қандай да бір техниканы жұмыс жасайсыздар ма, сол жағына? Таңертең сағат 8-де бізде не зарядка болады, ол жерде балаларды, жаңа спортшыларды қоятамыз. Ол жерде таңертең нагрузка болған жоқ. 10:30-да мысалға жарысқа қай бала қандай жарысқа дайындалып отыр, соған байланысты. Кімге техника керек, кімге күш керек, кімге шыдамдылық керек, соған байланысты программа жасап, сонымен дайындаламыз. Тамаша, қазірде сіздің жас шәкірттеріңіз баршылық шығар, иә? Бар, бар. Қалай таңдайсыздар негізі? Шәкірттер іздейміз, өзіміз іздейміз, жарыстардан қараймыз, сол жерлерден қарап, сосын кейбір спортшыларды ауыл аймақтардан бар біз деп алып келдім. Олайды алып келдім мен, бұрын олайда келетін, қазір спортшылар мен уже білет, өздері іздеп келіп жатады, ағалары, ата-аналары өздері іздеп келіп жатады. Тамаша. Осы уақытқа шейін енді қанша шәкірт тәрбиеледіңіз? Шамамен былай айтып көрсеңіз. Осы уақытқа дейін бір 150-200-дей спортшы. Және оның ішінде бір нәтижелі бір осы менің шыңым деп айтатын. Енді Ризабек Айтмұхан әлем чемпионы бірінші, оның соны дайындадым. Бізде 5-ші жыл оқып жатыр Шаңырақ спорт мектебінде. Әлем чемпионы тарихта болмаған, бірінші әлем чемпионы. Енді одан артық қазір результат жоқ. Енді жаңғана бізде айтып кеткен болатымыз, өкінішке биылғы олимпиадаға лицензия ала алмай қалды. Білеміз, Бішкектегі жаңағы болған тартыста негізі салмағын ауыстырған, е? Салмағын ауыстырды. Сол себептен бе, әлде қалды? Не үшін лицензияға ілікпей қалдыңыздар? Бұл жерде 97 килограммға салмағы ауыстырды. Сонымен Қазақстан чемпионаты болды. Сол жерде екінші орын алып қалды. Ерғали Әлішерге ұтылды. Бірінші лицензиялық турнирға Ерғали Әлішер барды. Сол жерде өз мүмкіндігін пайдаланып кетті. Алды лицензиясын.
Ал біздің чемпионға не жетіспеді ойлайсыз? Бізге дайындық жетіспеді, өйткені Қазақстан чемпионатында бір ай ғана уақыт дайындалды. Оның әлем чемпионатынан кейін үш айдай демалып қалды. Сол аралықта дайындалған кезде ол міндетті түрде баратын еді. Салмақ ауыстыру ауырға соққан жоқ па? Жоқ, ауырға соққан жоқ, өйткені 5 келі, қосты. 92-ден 97-ге кетсе. 97-ге ол Ризабектің салмағы жетіп те тұрған, өйткені 92-ге біз әлем чемпионатына барғанда ол салмағын түсірді. Яғни Ризабектің ол қалыпты салмағы, негізі. Жарыстан алдын салмақ тастайтын болды. Онда салмаққа қатысты деп айта алмаймыз. Дайындықтың аздығы ма? Дайындықтың аздығы ол жерде. Ауыр болған шығар сіздерге. Иә, бізге ауыр болды, өйткені бір ай уақыттың ішінде дайындалып үлгермеді деп айтсақ болады, шыдамдылығы жетпеді. Ал жалпы онда бір айдың ішінде үлгермесе, жалпы жарысқа қанша уақыт дайындыққа жұмсалынады? Жарысқа негізі бір жарыстан келгеннен кейін мықты спортшылар екі күн ғана демалады. Мықты әлемдік деңгейде өнер көрсетіп жүрген спортшылар. Ризабек оның бірі. Негізі бәрін қарап жүрем, негізі көп демалмайды. Өткен келесі жарысқа бір-екі күннен кейін бастау керек. Енді осы сөзіңізден тағы да бір сұрақ туындап тұр. Сіздер білдіңіздер, иә, алда олимпиадаға іріктеу болатынын, лицензия ойнатылатынын неге үш ай демалдыңыздар? Жоқ, мен Ризабекке бергем 10 күн демалыс бергем. Одан кейін бізде тарихта болмаған әлем чемпионы болғаннан қонақтан қонақ. Жоқ, бізде жа күту, қонақ, солай, сонымен көп демалып қалдым. Қазақ халқы деген әрдайым дастарханы жайылып, бір қуаныш болса, 100 күн тойлап жатамыз, иә. Сол ол да кесірін тигізіп жатқан шығар мүмкін. Сондықтан құрметті құдалықтар деп айтамыз ба, қайтеміз. Өзіміздің жаңадай батырларымыз бір күн тойласаңыздар, кейін болды енді. Ары қарай дайындал жарысыңа деп жібере қойыңыздаршы, иә. Той томалақтап үйтіп кетпеңіздер, өйткені міне көріп тұрсыздар. Сондай бір септіктері тиген үшін біздің батырымыз қазір олимпиадаға лицензиясыз қалып отыр. Жақсы, енді бапкер ретінде олимпиададан не күтесіз? Олимпиададан қазіргі еркін күресте үш салмақ бойынша лицензия алды. Азамат Дәулетбеков, Ерғали Әлішер, Юсуп Батырмырзаев. Бұл жерде үшеуінің де мүмкіндігі бар. Бұл жерде Азамат Дәулетбековте көп мүмкіндік бар, өйткені ол әлемдік деңгейде қазір рейтингте бірінші тұр. Екі рет әлем чемпионатының қола жүлдегері, үш рет Азиян ұтты, турнирларды ұтып жүр. Психологиялық тұрғыда ол қазір көтерілді. Ол олимпиадада Азамат жақсы өнер көрсет, медаль береді деп Азаматқа сеніп отыр. Әлішердің де Юсуптың да мүмкіндіктер бар екеуінде. Өзіңіз психология деп қалдыңыз. Осы олимпиадаға іріктелген жігіттердің жалпы олимпиада алдында психологиялық дайындығы қандай болады? Себебі біз білеміз, осындай күрес спортында олимпиада ол шың болып саналады. Олимпиаданы жеңген, ары қарай енді жеңетін дүние жоқ. Мысалға қарап тұрсақ, және ол 4 жылда бір рет келеді. Сен 4 жыл бойы дайындаласың, бүкіл күш-жігеріңді саласың. Соған қалай дайындайсыздар? Иә, түсінікті, жаттығу бір бөлек, психологиялық тұрғыдан сұрам. Психологиялық тұрғыдан спортшы өз-өзіне сену керек. Және бапкер де оған айтады, сен жасай аласың, жеңе аласың олимпиаданы. Сенім ғой бұл жерде, өз-өзіне сену керек психологиялық тұрғыдан. Егер де сенбесең, сен қанша жаттығу жасасаң да онда не жоқ. Нәтиже болмайды. Бірақ іштегі мына намысты ояту дегендей, бүкіл енді былай қарасаңыз, батыр үшін ол өте ауыр. Қаншама 20 миллион қазақ елі қарап отыр. Одан бөлек қаншама уақыт дайындаған бапкерлердің еңбегі бар, үйдегі ата-анасы бар дегендей тақымын қысып отырған. Енді өте ауыр шар ол кісілерге жауапкершілікті мойындарына алу деген. Қысым болады ғой, негізі іште. Бірақ намысын оятатындай, қандай сіздер жаңаға сөз айтасыздар, немесе қолдау, немесе техника қолданасыз ба? Жоқ, техника қолданбаймыз, сөйлесеміз ғой, спортшымен сөйлесеміз. Әр бапкер өзінің спортшысын не айту керек екенін өзі біледі. Өйткені 10 жыл, 15 жыл бірге қасында жүргеннен кейін, қай балаға не айту керек екенін адам бапкер өзі сезеді, соны өзі айтады.
Керемет. Ол енді әр бапкердің өзінің бір құпиясы шар, енді айта бермейтін дұрыс. Енді былай жасайық. Жақсы бір, мысал үшін, Резабекпен қаншама жүрдіңіздер, енді қаншама жарыстар болды. Бір есте қалған қызықты оқиға ма, біздің көрермендеріміз білмейтін, біз білмейтін бір құпия болды ма дегенде, бір қызықты оқиға есте қалған, бөлісіп кетсеңіз. Бір күліп алайық, таңғы бағдарлама ғой. Білемнің артындағы болады ғой, жаттығу кезінде. Осы Резабек туралы айтайын, осы әлем чемпионатына барған кезде финалға шықты ғой. Сөйтіп барлығымыз қуанып отырдық, ол финалға шықты деп. И салмағы 2 килограмм асып тұр. Таңертең қайтадан өлшену керек. И бірінші қуанып тұрдық та, залда Резабек екеуміз қалдық, бәрі кетіп қалды. Көрермендер де көп болды біздің қазақтардың. И салмағы асып тұр, и салмағы түспей жатырды ғой. Сол кезде қуанышым қайтадан басылды, ертең салмақтан өтпей қалсақ, біз жарыстан шығып кетеміз ғой. Ал финалға шығып тұрған ол чемпион болсақ, тарихта қаламыз. Сондай қиын сәт болып тұрды. И қуанып тұр едім, қуанышым бірден басылды сол күнге. И салмағын сол 2 сағаттай жүріп қуды, салмағын түсірді. Сөйтіп таңертеңге дейін қуанбадым, таңертең салмақтан өтті, сосын барып жіберді. Тағы да қуандыңыз. Тағы да қуандым. Және мен осы кеше бір мынандай видео көрдім да, біздің Қазақстан бапкері 15 секунд қалды, 15 секунд шыда, жаным деп айқайлап жатқан. Сіз сондай эмоция көрсетесіз бе? Шынымен. Сіз сондай көрсетесіз бе? Эмоционалды бапкерсіз бе сіз сондай? Жоқ, эмоцияны ұстай аламын мен. Ұстай аласың. Жаным деп па? Жоқ, айқайлап кәдімгі 15 секунд қалды деп айқайлап тұрған көрдім де. Оны ұстап білу керек. Бапкерлердің бәрі өйтіп қазір эмоцияға беріле беретін болсақ, денсаулығымыздан айырыламыз. Әрине, иә. Енді денсаулық демекші, енді сіздердің тамақтарыңыз, жаңа диетологпен арнайы дегенде ұйқыңыз, одан кейін жеке жаңағы жүйкелерін созбау үшін дейміз ба, енді білмеймін, бір арнайы әдістер қолданастар ма негізі? Бапкерлер ма? Бапкерлер өздерінің жаңағы шәкірттеріне болсын. Жоқ, бапкерлерде бізде режим ұстаймыз ғой. Өздеріңізде? Иә, өзіміз. Өйткені мысалға режим ұстамай өзің шаршап келіп тұрсың, спортшыларға өзің шаршап тұрып ештеңе бере алмайсың. Жақсы ерте ұйықтап келіп таңертең свежий немен келсең, иә, өзі жақсы жаттығу да өтеді. Жақсы, басында жақсы жұмыс істейді. Бізге сол дұрыс, бізде как спортшы сияқты бізде режим істейміз. Сізден бір сұрарым бар еді. Негізі көп жандардың, көбінесе біз кептерсе көлікте отырамыз дегенде, көп отырып жұмыс істейміз кеңселерде, көп кофе ішіп отырамыз дегенде, біздің өзіміз 2 сағат отырамыз тікелей эфирде. Мына желкеге тұз жиналып жатады кейде. Соны қалай жоқ қылсақ болады? Бір әдістері бар ма? Сізге қазір тек сізге емес, көп жұмыста қазір көп отырады ғой. Сол үшін уақыт тауып, күніне 1 сағат деген көп уақыт емес, жаттығу жасасаңыздар ол кетеді. Керемет. Ендеше құрметті көрермендер, бізбен бірге шынығып жаттығу жасап алайық. Назарларыңыз экранда болсын. Шынығайық, дәл қазір таңғы жаттығу. Көрейік. Сәлем! Қайырлы таң, спорт сүйер көрермен! Сіздермен тағы да мен Гүлнұр Данабай, және менің көмекшілерім Аружан мен студент. Бүгін күннің жаттығуы іш бұлшық еттерін қатайтуға арналады. Ол үшін оң аяғымыз дезіз көтеріп, қолдарымыз алақан қосамыз. Кезек-пе-кезек жасаймыз. 10 рет. Кеттік. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7, белсендірек, 8, 9, соңғы, 10. Керемет, келесі жаттығу аяқ бұлшық еттерін қатайтуға арналады. Ол үшін қолымызды белге қойып, аяғымызды сұзамыз, келесі аяқпен көтерілеміз. Осылай әр аяққа 5 рет жасаймыз. Дайынсыздар ма? Ендеше кеттік, достар. 1, 2, көтерілеміз, 3, 4, 5, керемет, келесі аяққа, 1, 2, 3, 4, 5, жарайсыздар.
келесі жаттығу денеміздің шырақ болуына көмектеседі. Ол үшін қолымызды айқастырамыз, жартылай отырып, секіреміз. Түсінікті ме, достар? Ендеше кеттік. Бір, екі, үш, қане, төрт, бес, алты, секіреміз, жеті, сегіз, тоғыз, он. Керемет. Достар, көңіл күйіңіз қалай? Иық бұлшық еттеріңіз мықты әрі әдемі болу үшін иық бұлшық еттеріне көп жаттығулар жасауыңыз керек. Оның бірі қазір көрсететін боламыз. Ол үшін алақанымызды жұмып жұдырық жасаймыз. Және де оңға, солға, нақты әрі тиянақты сермейміз. Дайынсыздар ма? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, нақты жасаймыз, жеті, сегіз, бар күшімізбен тоғыз, соңғы он. Керемет! Біздің жаттығулар ұнады деген үміттеміз. Сіздермен бірге болған мен Гүлнұр Данабай және менің көмекшілерім Аружан мен студент. Дендеріңіз сау болсын. Кездескенше. Я, құрметті көрермен, бізде қонақта Кешубаев Еркебұлан Нұрланұлы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы және де еркін күрестен жастар арасындағы Қазақстан құрамасының бапкері. Тағыда қош келдіңіз деп айтамыз. Бізде керемет сұхбат болып жатыр негізі. Қайта жаңадан қосылып жатқан көрермендер болса, ай-ай-ай-ай деген ай көп сұрақтарын жауаптарын алып жатырмыз. Біз айта кетейік, көрермендеріміз сондай мықтысыздар бар ғой. Біздің WhatsApp номеріміз жарылып жатыр. Соның келіп жатқан сұрақтарын бірін айта кетейік, бапкер ретінде сізге қойыпты, жаңа айтып жатыр, мен баламды бергін келет дейді. Оның мінез құлқына қарай ма, жаңдай қандай талаптармен қабылдайды деп сұрақ қойыпты. Және неше жастан деген? Иә, және неше жастан. Қазіргі кезде Алматы қаласында күрес, еркін күреске спортшылар көптеп келіп жатыр. Наризабектен кейін, Азаматтан кейін көп жас спортшылар келіп жатыр. Бұрындары 9-10 жас, 12 жастан бастайтын. Қазір 7-8 жастан келіп жатыр. Шет мемлекеттерде 4-5 жасынан да қатысатындар бар. Енді бұл жерде баланы қарау керек, бапкер келген кезде балаға қарайды. Может, әлсіз болып тұрса, физикасы, күші нашарлы болып тұрса, қарайды балаға. Кейбір балалар жинақы болады, кейбір балалар соған қарай, жасына қарай өздері алады бапкерлер келген кезде. Нагрузкасын бәрін өз бапкерлер қазір үйренді ғой бәрін. Қазір көп білімді бапкерлер, олар солар қарап, жасына қарап, әрқалай алады. Ендеше Асхат Мырза, сіз сұрағыңызға жауап алды деген ойдамыз. Және тағы бір сұрақ бар екен, бұл жерде енді аздап өкпен назын айтып атыр екен. Жанна деген, Жанна есімді көрерменіміз. Неге біздің палуандар 6 минутқа шыдамай шашақ болады дейді? Неге? Бапкерлер неге жұмыс жасамайды дейді? Ол сұрағыңыз өте, мен қазір бүкіл жерде осы сұрақты қояды. Өзімде байқайтын тек қана күрес емес барлық спорт түрінде. Бізде бірінші периодқа жетеді. Футболды алыңыз, боксты алыңыз, күресті алыңыз бірінші период. Ая жағында жетпей қалады. Аризабекте әлем чемпионатына барлығы көрді, 6 минутқа толық жетті. Одан кейін де күші қалып тұрды. Ол дайындық қой, дайындық, профессионализм, дайындық, және бапкердің өзінің, әр бапкердің өзінің несі қой, дайындығыны режимі бар, тағы не айтсам болады кен? Он толтырып айта беретін нәрселер көп шығар. Енді тағы да Жамбыл облысы Сарысу ауданынан құрметті азаматы Серік Ниязов есінді мынандай сұрақ қойыпты. Допинг туралы айта кетіңіз дейді. Қандай шектеулер бар дейді? Допинг қазір өте қиын мәселе болып тұр ғой. Өйткені қазір допинг, мысалға Азия чемпионатын жеңсең,
Қазақстан Республикасының чемпионатын жеңсең, сені допинг контрольге алады. Сынамаларды алады, тексеріп, чтоб нелер алмау үшін, допинг қолданбас үшін. Өте қатты Қазақстанды, біз СНГ-де айтсақ болады, қатты тексереді, өткен бізде штангистер, білестер, ауыр атлеттер, олардан көп ұсталды, содан кейін бүкіл спортты қазір қатты тексеріп жатыр. Допингке спортшыларға қолдануға болмайды, оның барлығы біледі. Керек де емес. Соны сұрай кетейінші, мен енді қыз басымен сұрайын, я? Көп естіп жатамыз. Допингтен өтпей қалды, үйтіп қалды, бүйтіп қалды. Сол спортшыларымыз және де бапкерлер біле тұра допингті тексерілетіні, оны бар екен білген жағдайда ары қарай өтпейтіні дегендей. Соны біле тұра неге допинг қабылдайды? Не үшін? Мүмкін денсаулығына керек па ол? Жоқ, допинг ол денсаулыққа пайдасы жоқ. Пайдасы жоқ екен білеміз, бірақ не себеп? Негізгі мақсат, негізгі результатқа жету үшін допинг қолданады ғой. Тест үшін, жоқ, результат көрсету үшін допинг қолданасыз. Допинг қолданған кезде, мысалға, 2-3 есе артық денеңіз артық жұмыс жасайды. Результатқа бұл жерде мақсат результат қой, соған жетем деп допинг қолданады. Бізде өзіміздің қазақи допингтер бар емес пе спортшылар? Қымыз, жылқының еті. Жылқының еті, қазы қартамыз бар, жаямыз бар. Осыған қатысты енді не айтуға болады? Былай қарасаңыз, допинг торны соны жеп, ішіп, бұрынғы біздің енді палуандарымыз деп айтайықшы, ағаларымыз кезінде допинг деген нәрсені білген емес, білесіз өзіңіз, және де қазіргідей спортзалдар болған емес, сол түйені, сол қойды көтеріп жүрді, және де сол қымызды ішіп, қазы қарта жеп дегендей сол кісілер чемпионда болып жатты, оны өзіңіз білесіз. Неге сол әдістерді қолданылмайды? Жоқ, бұрынғы кездегі ағаларымыз, мысалы спорттағы олимпиада чемпиондары барлығы, ол кісілер мысалға қазіргідей допинг іштен қолданған жоқ қой. Бірақ денсаулықтары мықты болды. Ол кездегі ауамен қазір салыстырамайсыз. Ауылдарда өсті, ол кезде барлығы. Ауылда жаңа сіз айтқан сияқты қазы, қымыз, бәрін жеп өсті. Қалада да бар ғой, қойыңызшы. Қалада, жоқ, қалада. Ауылдан алдырдыңыздар онда. Ауылдан ата әжеден, иә? Жоқ, жоқ. Ауылда өсті ғой, ол кездегі экологиямен қазір экологияны салыстырамайсыз. Онда былай істейік. Сіздер қалада жаттықпаңыздар. Мен кәдімгідей бар ғой, иә? Жоқ, шынымен де мен жанкүйер болғым келіп жатыр. Болғында келеді мысалы үшін да. Ертең деген әттеген ай деп не үшін айтып отыруымыз керек? Онда спортшыларымыз ауылға барып, таза ауада жаңағыдай қымыз шұбат ішіп тұрып, неге жаттығу жасамасқа? Жоқ, онда сол жақтан зал салынсын жарайды. Таза ауада тауда тас көтеріп мүмкін. Жоқ, бізде базалар бар ғой қазір. Айыбада, талғарда, біз ол жақта көп боламыз. Енді именно ол неден питаниеден проблема болып отыр деп айтпаймын, одан проблема жоқ шыққандай. Бізде қазір барлық жағдай жасалған, бүкіл базалар бар, стим деген спортшыға. Сіздерге айтайын, бұл жерде допингтің де қолдану қажет жоқ. Мен әлем чемпионын дайындадым ғой. Енді допингтің спортшыларға ақыл кеңесім, жастарға айтатын, допинг қолдану қажет жоқ. Дұрыс айтасыз. Денсаулығыңызға да зиян. Өйтіп, ондай нәтижеге жеткенінде керек жоқ. Иә, жаңа ғана. Дұрыс айтасыз, және осы біз салмақ тастау деп жатырмыз, тамақ деп жатырмыз, иә? Мынандай да сұрақ келген екен. Салмақ тастау барысында мәзірді, яғни не жеу керек, не жемеу керек екенін кім шешеді? Сіз шешесіз бе бапкер ретінде, әлде арнайы бір маман бар ма? Жоқ, бұрын спортшы өзі шешетін. Қазір біз кейінгі осы 1-2 жыл болды. Дайындықта қазір өзіміз, мысалы Асыл Айтақынды қазір өзіміз диетологпен салмағын, солай арнайы маманмен солай салмағын реттейміз. А қазір көп спортшылар күресте, сондай көп салмақ қойған спортшылардың бәрі жа диетологпен қолып жатыр. Солай, бұрынғыдай өзі не жеп, не жейтін өзі шеше алмайды қазір. Мына жақта енді жаңа айтып едік құлағымызға. Қазір редактор мырза айтып жатыр. Көбір көрерменіміз жазып жіберді. Сонда дейді шетелдің жаңағы чемпиондары, спортшылары ауылда дайындалып жүр ме екен дейді. Ауыл аймақ. Енді кім білсін, шетелде де ауылдық жерлер бар ғой, мүмкін дайындалып жүрген шығар. Жоқ, шетелде де дайындалып жатыр ғой, оларда базалар бар біздікіндей. Шетелде барлық жерде болып жатыр ғой. Ресейде болып жатыр, Америкада да болды. Барлықтарында базалар бар, біздікіндей базалар бар. Сол жерде дайындалады.
ауылдан келеді оларды, ауылдан да, ол қажы мемлекеттің ауылдары бар, сол жақтан дайындалып қалаға келіп, қаладан шетінде базалар болады, сол жерге болып дайындалады. Онда дұрыс айтқан екеміз, біз енді жақсы. Біз спорт жайында сізбен Еркебұлан біраз сұрақтарын жауабын алып білдік десек болады. Енді өзіңіз жайлы айтып берсеңіз. Хоббиңіз қандай, қазір бос уақытыңызда немен айналысасыз, қандай жеке басыңызда болып жатқан бір жақсы жаңалықтарыңыз бар ма, қуантатындай, соны айта кетсеңіз. Мен осы 2013 жылдан бері Шаңырақ спорт мектебінде жұмыс істеймін. Сол жерге келіп, мен 10 жылдай спортшы сияқты жүрдім. Осы 2020-ға дейін, 22-23-те Ризабек әлем чемпионы болды. Мен соған дейін, мысалы, 10-13 жылдай өзімде режим ұстадым деп айтсам болады. Ешқайда көп шықпай, қанша туыстарым тойынан, барлығынан қалып жатым. Былай айтсам, 90-95% тойдың бәрінен қалдым. Спортшыңызбен бірге жаттығып, бірге ұйықтап, бірге тамақтанып, бұның барлығы тек нәтиже алу үшін шығады. Нәтиже алу үшін, сондай уақыт кетіп отырды. Мен қазір... Кеде жанияңыз тұмып кететін шарсыз. Е, ол бапкерлердің басты проблемасы осы. Жалпы спортшылардың... Несі сияқты, мәселесі сияқты, отбасыңа жақын емесің, күнде ұшып жүресің, әрі бері жүресің. Қойындаршы, спортшыға тұрмысқа шыққын кеу жүрсе, неге дейсіндер? Мен кеше ғана өзі неден келдім, Испаниядан келдім, бір апта жарыста болдым, сол жерде. Содан кеше келдім де, бүгін таңертең сіздерге келдім. Кеше таңертең... Үйдегілерге кешіріңіз деп айтамыз ба? Я, жақсы, енді Еркебұлан Мырза, енді күнде келе бермейсіз, күнде көрсе бермейміз, чемпиондардың бапкері дейміз. Сол себепті біздің көрермендерге бір таңғы тілегіңіз болса, спортшыларымызға олимпиадаға баратын тілегіңіз болса, я, бөлісіп кетсеңіз. Көрермендерімізге, қайырлы таң, барлық жақсылықтар тілеймін. Елімізде болып жатқан жағдай тезірек бітіп, халқымыз тыныш, жақсы, бұрынғыдай өмір сүрсе екен деймін. Спортшыларға тілейтінім олимпиадада сәттілік, жақсы жетістіктерге жетуіне тілектеспін. Сенем, бұйырса алтын болады, барлық медалдар болады. Өйткені біздің спортшылар дарынды. Қазақ спортшылар дарынды деп айтуға болады. Мен айтқаныңыз келсін, сізге бізге келіп, сұрақтарымызға жауап беріп, одан бөлек осы спорттың дамуына үлес қосып жүргеніңізге алғысымыз шексіз. Және тағы қоса кетейін, Париж олимпиадасынан кейін дәл сіз осы жерде өзіңіздің жаңа палуаныңызбен бірге алтын медальді мына жерге қойып, біздің бағдарламамызда күтеміз міндетті түрде. Алла бұйырса, көп рахмет, күніңіз жақсы өтсін дейміз. Ал құрметті көрермен, бүгінгі біздің Еркебұлан Нұрланұлына қойылған сұрақтарыңызға енді барлығына толық жауап бере алмадық, уақыттың шектеулігіне байланысты, бірақ міндетті түрде тағы да шақырамыз. Экраннан алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, спортты таңда бағдарламасының екінші сағатына келетін тағы бір қонағымыз бар. Ол самбо күресінен айналысатын Арайлым Әбенова. Бүгін бізде бүгін Арайлым Әбенова келе алмайтын болып қалды. Сол себепті бүгінгі қонақта айтып қояйық, асыл бүгін біздің көрермендеріміз көптеген сұрақтар қойылып жатыр. Ендігі қонағымыз асылға сұрақтарыңызды дайындап отырсаңыздар. Біз міндеттерде жауабын аламыз дейміз. Ал екінші сағатты бастап кеттік Әлімжан екеуіміз. Бүгінгі тақырып күрес жайында, жайында біз сауалнама қойған болатын. Біз көрермендерімізге бүгін жауаптарын тағы да айтатын боламыз. Сауалнама, олимпиадаға баратын балуандарымыз бірінші орын ала ала ма деген сұрақ болатын. Ал жауаптарын көптеп алдық, әлі де жазсаңыздар болады. Алда бір сағат біз сіздермен бірге боламыз. Міндетті түрде жауаптарыңызды оқып беретін боламыз. Және құрметті көрермендер, бізге міндетті де жазыңыздар, қоңырау шалмаңыздар, бізге редакторлар айтып жатыр. Жазыңыздар, сіздердің ойларыңыз бізге өте маңызды, себебі барлығымыз осы біздің палуандарымыз үшін жанкүйеріміз, жанкештілік пен жанкүйерлік боламыз, сол үшін бізге жазыңыздар.
Әлем біршілігінде еліміздің намысын қорғап, алтыннан алқа таққан спортшыға қоятын сұрақтарыңызды мінде түрде дайындай беріңіздер. Я, құрметті көрімендер, біз тағыда қаз спорт арнасында спортты таңда бағдарламасының екінші сағатын жалғастырып кеткен болатын біз. Әріптесім Әлімжан және де мен Айгерім тағыда бір сағат көлемде сіздермен бірге боламыз. Бүгінгі біздің тақырып күрес әлеміне байланысты әңгіме қозғалып жатыр. Иә, Айгерім, олай болса, құрметті көрермендер, қандай да тілектеріңіз, сұрақтарыңыз болатын болса, бізге жаза отырыңыздар. Осы сәтте мен аздап күрестің тарихы туралы біздің көрермендеріме айтқым келіп тұр. Тамаша. Иә. Олай болса, баяғы заманда күрес алаңға шыққан балуандарының біреуі жеңілгенше жалғасатын. 1924 жылы Халықаралық күрес федерациясы жекпе-жектің ұзақтығын 40 минут деп бекітіп, оны 20-20 минуттан екі кезеңге бөлген. Ал 1928 жылы осы уақытын өзін екі есе қысқартып тастаған. Қазіргі ереже 1980 жылы қабылданған, ол бойынша палуандар 3-3 минуттан енді екі кезеңге екі раундта бөлініп күресетін болады. Иә, жақсы екен. Уинстон Черчилл бір жолы былай деген екен. Менен не үшін күреске күресіп жүрміз деп сұрады дейді. Сол кезде жақсы, онда күресті тоқтатайық, ал сол кезде не үшін күресіп жүргенімізді білетін боламыз деп жауап берген екен. Иә, егер жалпы өмірдің өзі күрестен тұрады ғой, жалпы бүгінгі бағдарламаның екінші ұраны да сол ойды білдіреді. Дұрыс айтасың, күрес ол өмір, ал өмір күрес. Иә. Күрес ұғымы аясы кең, ал көрермендерге жолдаған сауалымызды тағы да бір еске түсіріп жүрсек, Айгерім. Жақсы, айта кетейін, құлақтарыңыз менде болсын, көздеріңіз де менде болсын. Дайын болсаңыздар. Арасында маған да қарап қойыңыздар. Дайын болсаңыздар, биыл олимпиадаға баратын біздің балуандарымыз бірінші орын ала ала ма деген сұрақ болатын. Сондықтан экранда көрсетілген WhatsApp номерімізге, әлеуметтік желілердегі парақшаларымызға өз ой пікірлеріңізбен бөлсеңіздер болады. Сіздердің ойларыңыз біз үшін маңызды. Иә, құрметті көрермен, Айгерім айтқандай өте маңызды. Біз сіздердің пікірлеріңіз және өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып жатқан кезде біз осы Алматыда дайындалған сюжетке Алматының қала тұрғындарынан сұраған сұрақтарымызды сіздерге көрсетейік. Головкинмен шығамайын, Канеломен шығып едім. Пётр Янмен. Мысалға Ильяс деген баламен. Ол кім? Дос балам. Жаңағы бойларды көріп отырсың ғой, сол кезде солардың орнына келе шыққым келеді. Айгерім, жалпы күрес туралы әңгіме айтылған жерде біз Жақсылық Үшкемпіровті еске алмасақ болмайды. Иә, дұрыс айтасың. Ол кісі өте ақ көңіл, сондай адал адам болған деп айтып жатады, иә. Онымен толықтай келісеміз. 1980 жылы Мәскеу олимпиадасына қатысқан құрамының спортшыларынан ғарышқа ұшсаң кіммен бірге барар едің деп сұрағанда, 10 адамның 9-ы Жақсылық Үшкемпіровпен деп жауап берген екен. Иә, Айгерім, ол кісі мықты спортшы ғана емес, жаны жайсан азамат болған, ал жақсының аты ешқашан сөнбейді. Дұрыс айтасың. Енді ол кісі туралы көптеген ауыз толтырып айта беретін дүниелер өте көп. Және қазір біздің экранда көріп отырсыздар, 80 жылы болған олимпиададағы сіздерге үзінділерді көрсетіп жатыр. Жалпы Жақсылық Үшкемпіров ағамыз осы қазақ спортындағы үлкен бір белес қойып кеткен жандардың бірі деп өзім танимын. Дұрыс айтасың, есімі тарихта алтын әріптермен жазылып қалған тұлға деп айтсақ артық емес деп ойлаймын. Сондықтан енді Әлімжан, ойлаш, сен туралы біреу сұраса, мысалға, жақсы, ұшаққа ұшып кететін болсаң, қасыңа бірақ қана адам аласын. Кімді алып кетер едің деп сұраған кезде, Әлімжанды деп, 10 адамның 9 айтса, қалай?
керемет, иә, әрине, мәз болып қаласың. Бұл тек қана менің емес, енді бұл жердегі ата-ананың да берген тәрбиесінің нәтижесі шығар деп түсінемін, иә, әрине. Және жалпы бұл жерде құрметті көрермен, енді бізде таңғы бағдарлама спорт болғанына қарамастан, осындай адами қасиеттеріңізде әрдайым өздеріңіз сақтап жүріңіздер, керемет мінездеріңізде өмірде көрсетіп жүрулеріңізді сұраймыз. Ата-анамыздың берген тәрбиесі, ортамыз, жақсы ортаны таңдап, тек осындай алтын әріптерге жазылатын, жазылатындай, тарихта қалатындай өзімізді жақсы ұстауымыз міндетте ойлаймын, иә? Ал ендеше тарихта аты қалған жандар туралы баяндайтын біздің тұрақты айдарымыз бар, оны көрермендеріміз жақсы біледі, және де көрермендерге сауал қойған болатынбыз. Осының жауабын экраннан тамашалайық. Бүгін олимпиада ойындарында көркем гимнастикадан ең көп жүлде жеңіп алған спортшының дүниеге келген күні. Конрад Фрей 1909 жылы 24 сәуірде Германияның Бад Кройнцах қалашығында туған. Ол 1936 жылы Берлинде өткен жазғы олимпиада кезінде көркем гимнастиканың 8 бірдей сынағына қатысқан. Нәтижесінде 3 дүркін олимпиада жеңімпаз атанып, одан бөлек 1 күміс, 2 қола жүлдені еншілеген. 24 сәуір жастар арасында халықаралық ынтымақтастық күні. Әлемдік жастарды қолдау федерациясы бұл күнді бейресми мереке ретінде бекіткен. Спорттағы елеулі жетістіктер командалық бірліктен тұратыны даусыз. Бапкер мен спортшы арасындағы берік байланыс та өзара ынтымақтастықтың жемісі. Спортта жүрген жас буын өкілдерінің бірлігі қашанда берік болғай. Олимп шыңын бағындырған велошабандозшы Арудың өмірге келген күні. Лора Кенни 1992 жылдың 24 сәуірінде Ұлыбританияның Харлоу аймағында туған. Шайтан арманың құлағында ойнаған Лора Кенни олимпиаданың 5 дүркін, әлемнің 7 дүркін, Еуропаның 10 дүркін жеңімпазы. Ол Ұлыбритания тарихындағы халықаралық деңгейдегі бәсекелерде ең көп жүлде жеңіп алған жалғыз нәзік жанды спортшы. Сондай-ақ бүгін Қазақстан ұлттық құрамасына қарсы ойнаған бельгиялық аяқ допшы Ян Вертонгеннің меншікті мерекесі. 1987 жылы 24 сәуірде Сент-Николс шаһарында дүниеге келген қорғаушы өз мансабында Аякс, Тоттенхэм, Бенефика сынды әлемдік алпауыт клубтардың сапында доп тепкен. Тамаша, Әлімжан, маған мында бір ақпарат келіп түсіп тұр. Енді мен қыз болғаннан кейін мүмкін әлі ес білмеген шығармын, сен білесің бе, білмейсің бе, оқып айтып берейінші. Францияда өтетін олимпиадада жасанды интеллект қолданбақшы дейді. Халықаралық спорт додасын ұйымдастырушылар солай деп хабарлады дейді. Иә, мен бұл туралы аздап естіген болатынмын, және олардың айтуынша, бұл технология арқылы болашақта мықты спортшыны таңдауға және де жеке жаттығуының тиімді түрлерін анықтауға мүмкіндік береді деп айтады екен. Мәссаған, алайда Франция билігі бұл жүйені енгізуге қарсылық білдіріп отыр дейді. Иә, жарайды, бұл мәселенің енді қандай да шешім тапқан кезде көретін боламыз. Енді қазір бұл тек қана сыбыс ретінде шығып жатыр, бірақ толыққанды қабылданған жоқ. Жалпы енді айтшы өзің айтшы, Әлімжан, сен де спортпен шұғылданғансың, білесің әлі де, иә? Сол жалпы керек па? Негізінде қазіргі заманауи, енді жалпы спортқа қарайтын болсақ, көптеген технология кіріп жатыр. Ол футболда мысалға мынау VAR дегенді қосса да, бірақ мен енді жасыменді қатты көп емес, сонда да спорттың бір жанкүйері ретінде сол бір футболдағы бір романтика дейді ғой енді. Футболдағы бір қандай бір әсер, қандай да бір жаңа эмоцияны, сол сияқты дүниелерді кетіп қалады да. Яғни сен барлығы технология, барлығы робот болып кеткенде. Және соңғы кезде, мысалы енді мен сен спорт туралы білмеймін. Сізге сөз бермей отыр екен ғой бағана бері. Жақсы, тыңдайық. Және спорт дедім ғой, енді спорттан бөлек, мысалы қазір таңда ChatGPT деген шықты мысалға. Ойбай, оны да білмейді екен мен. Онымен көптеген адамдардың мысалға адамдардың дауысын салып жатыр, адамдардың іс-қимылын мысалға сен алады да, сенің даусыңмен, сен түріңді келтіріп, мен алдандым ғой жақында. Мысалға мен жаңағыдай, сен жаңа айтпай өттің ғой бір спортшыны ұнатамын деп, соны ұнататын кім екен айтысып қойтыпты. Саған не дейді? Құрсын, абай болыңыздар, құрметті көрермендер. Иә, ондай нәрселер енді қазір дамып жатса, жақсы, әлемізде дамып жатыр ғой енді. Ал бұл мәселені кейінге қалдырайық, дәл қазір біз арнайы репортажға кезек береміз.
Біз бүгін қайта олимпиадалық қалашыққа табан тіредік. Бұл жерден олимпшының бағындырсам дейтін үздік спортшылардың үркердей шоғыры түлеп ұшады. Ендеше сол болашақ чемпиондардың дайындығына, жаттығу барысына бірге шолу жасайық. Біз барған күні орталықта қазақ балуандары Азия чемпионаты мен олимпиадаға жолдама үлестірілетін құрлықтық додаға қарқынды дайындық жүргізіп жатқан еді. Қырғызстан астанасы Бішкекте өткен байрақты бәсеке күні кеше өз мәресіне жетті. Сүйінші сұрар Ақжолтай жаңалықта жоқ емес. Олимпиада жолдамасын қалтасына басып алған Азамат Дәулетбек үшінші мәрте Азия чемпионы атанды. Сондай-ақ өткен жылғы әлем чемпионы Ризабек Айтмұқан да жүлдегерлер қатарына ілініп күміспен күптелді. Бізге пікір білдіріп, Азия чемпионатына болжам жасаған бапкер Карисбек Махамбетовтің де сенімі ақталғандай. Азия чемпионатынан үміт күтетін балуандарымыз, енді әр балуанымыздан үміт күтеміз, әрқайсысын чемпион болсын деп қалаймыз. Тәжірибелі балуанымыз Азамат Дәулетбеков, Азияның 2 дүркін чемпионы, әлемнің 2 дүркін жүлдегері, қола жүлдегері, және ол балуанымызда олимпиадалық лицензиясы бар. Париж олимпиадасына қатысатын 86 килограмм балуанда ол балуанымыз күреседі. Содан енді зор үміт күтеміз. 74 килограмм салмақ балуанда Талғат Сырбаз деген балуанымыз, ол да Азия чемпионы. Ол балуаннан да үлкен үміт күтеміз. Енді әр балуанымыздан күтеміз. Енді жалпы алтыннан осында жеңімпаз болады деген балуандарымыз атап өткен осы. Өткен жылы Азия чемпионатында біздің балуандарымыз 4 алтын алған болатын. Енді биылғы және 2 күміс, 2 қола алдық. Биылғы Азия чемпионатында әрине одан да жақсы нәтижеге жетеміз деп ойлаймыз. Еркін күрес шеберлерінің соңғы жылдардағы нәтижелеріне қарап ақ, Бішкек төрінде атой салған жігіттеріміздің жетістігі сәйкестік емес екеніне негіз бар. Ұлттық құрама мүшелері де өз әлеуеттеріне иек артып, жеңіске бастар жолда сүрінбеді. Сайдың тасында іріктеліп алынған палуандарымыз биыл да жеңіс тұғырынан көріне білді. Азамат Дәулетбек бізге берген сұхбатында Азия шыңын бағындыратынына сенімді болған еді. Жарысқа барғаннан кейін біз жеңіс үшін барамыз. Бұл біздің енді мақсатымыз. Біз енді бостан босқа дайындалып отқан жоқпыз, осында енді қаншама уақытымызды өткізіп жатырмыз. Осыған арнап өзімнің арманым, мақсатым деп айтсақ та болады. Енді қазір үш дүркін Азия чемпионы атану. Енді қарсыластар да тыңғылықты дайындалуда. Жақсы-жақсы қарсыластар бар. Барлығын кілемін көрсетер енді. Иә, әрине енді ол қарсылас, бәрі қарсылас, бірақ біз енді бәріне тыңғылықты дайындаламыз, бәрінің күресін қараймыз. Қазір енді 21-ші ғасыр. Барлығын интернеттен тауып қарауға болады. Содан кейін тактикалық тұрғыда дайындық жүргізудеміз. Азияның аламанына қатысқан спортшыларымыздың бәрі де тәжірибелі толысқан жүлдеге лайық жігіттер. Тек асыл айтақын ғана ересектер арасындағы жарысқа алғаш рет қатысты. Дегенмен жастар арасындағы әлемдік додаларда ысылып, жүлденің жалына жабысып үлгерген асыл да бос кілемде аянып қалмады. Өйткені оны аталмыш додаға Ризабек Айтмұқандай балуанды әлем чемпионы жасаған Еркебұлан Кешубаев дайындады. Асыл бұған дейін 23 жастар арасында әлем чемпионатының 2 дүркін қола жүлдегері, Қазақстан Республикасының 2 дүркін чемпионы, әлемдік деңгейде өзін көрсеткен спортшы, жай спортшы емес. Сондықтан Азияда бұл өз-өзін көрсетеді, жақсы нәтижеге жетеді деп ойлаймын. Менің таразда қазіргі салмағым шамамен 70 келіні көрсетіп тұр. Бұл салмақ күрес ережесі бойынша жартылай орта салмақтың санатына сай келеді. Кәсіби деңгейдегі спортшы болудың да өз қиындығы бар. Тұрақты түрде физикалық даярлықтан бөлек, психологиялық тұрғыдан да санаға түсер салмақтың зілі ауыр. Мұнда толық құрамның қатысуымен күніне 2 мезгіл жаттығу жасалды. Ел үмітін арқалап жүрген боз кілем шеберлерінің қатарына қосылып, олардың күнделікті дағдысына араласудың өзі мен үшін оңайға соқпады. Мен қазір арнайы спорттық киімім болмаса да боз кілем төріне көтерілмекпін. Менің бүгінгі қарсыласым еркін күрестен ұлттық құрама мүшесі Женіс Қанбек. Ассалаумағалейкум Женіс. Маған қазір өзінің күресте қолданатын ең сүйікті әдісіңді көрсетсең. Оу, жауырыны жер иіскеді дегенді енді түсінгендеймін. Тұла бойы өр рухқа толы жігіттердің қарқынын көріп, көк туымыздың байрақты додаларда төмен түспесіне көзіміз жеткендей. Балуандарымыздың тыңғылықты дайындығы, төккен телегей тері алдағы уақытта да ақталады деген үміттеміз.
Жалпы спорттық жарыс соның ішінде күрес деген адамның делебесін қоздырады. Я, біздің эфирімізді тамашылап отқан көрермендер әйгерім. Ана жақта енді көрермендер жазып, айтыс жасап кәдімдей арқалары қозып отыр екен. Я, олар олимпиададан алтын алатынымызды, не алмайтынымызды қызу талқылап жатыр екен кәдімгідей. Енді жауабын айтсаңшы енді. Жауабын енді мен қазір асықпай айтқым келіп тұр саған. Қазір туф, Әлімжан, айтшы енді. Аха. Қазір тоқта. Қазір. Міне. Иә. Еламан есінде біздің көрерменіміз алтын сенімді түрде аламыз. Құрметті көрермендер, еш уайымдамаңыздар. Біз алтын аламыз деп жазған екен. Тамаша, солай болсын. Жақсы сөз жарымырыс деп бекер айтпайды, иә? Тағы бір көрерменім жазып жіберді. Грек-рим күресінен міндетті түрде алтын болады депті. Айтқаныңыз келсін деп айтайық, иә? Жаңа айтып кеттім. Жақсы сөз жарымырыс деп, демек біздің көрермендеріміз жақсы пікірде болып жатыр екен. Балуандарымызға сенімі мол деген сөз. Сондықтан барлығымыз сіздерге сенеміз және де сәттілік тілейміз. Тағы да. Жаңалықтарға кезек бермес бұрын. Әлімжан, сен білесің. Жақсы. Ендеше, Әлімжан, мен айтқым келіп отыр. Білмеймін, енді эфирде айтуға бола ма, болмай ма, кішкене өзім мақтанғым келіп тұр да. Мақтаншы, саған мақтануға болады. Иә, жарайды. Онда Қазспорт арнасында Спортты таңда бағдарламасының тұсауы кесіп кесілгені шақ болды ғой. Бүгін енді үшінші күн. Иә, мәссаған маған келіп жазып жатқан хаттар көп болып жатыр. Маған айтады: "Айырым, сен енді болмысыңды айтыпты. Одан кейін актрисалығым бір бөлек, продюсерлігім бір бөлек, енді тележүргізуші ретінде бір бөлек" дейді. Негізі сізге спортшыға тұрмысқа шыққан. Жақсы жарысатын сияқты дейді. Әйгерім, сен осы тақырыпты, осы бағдарлама бойынша. Көрермендерім тағы да жазыпты да, маған редактор мырза айтып жатыр, енді соны есіме салып. Сол қалай қарайсың енді? Айтшы. Жақсы қараушы едім, бірақ мен жаңа да айтқам, мен спортшылардың өмірін білемін. Жалпы біздің Қазақстан ұлттық құрамасымен де біраз шетелге барып, солармен бірге қолдап жүрмін. Оңай емес. Себебі сенің болашақ жарың мүмкін аптаның 7 күнінің 4-ін үйде болмауы мүмкін. Басқа қалада, басқа елде. Аптаның 7 күнінде де мен де таңғы ас бере алмаймын. Өкінішке орай, мен де таңертең спорттаңда да отырамын. Одан бөлек, бірақ бір жақсысы бар ғой, жаңа ойланып отырым, туу таңғасын бере алмайды екем ғой деп. Олардың өздерінің арнайы диетолог мамандары бар екен. Оны қорықпасам да болады ғой. Бірақ шетелге кететін болсам, мүмкін артынан мен де барып тұрамын, сол жақтан репортаж жасап тұратын шығармын. Әрине, олай жасауға болады. Жалпы ұлттық құраманы мен білетіндей, мысалға оқу жаттығу жиыны дейді ғой, сол кезде сол футболшылардың жанына әйелдерінде отбасын алып келуге де рұқсат беретін сәттер болып тұрады. Яғни жаттығу жасағаннан кейін өзінің отбасымен сол қалада қыдырып жүруге де болатын мүмкіндіктер бар. Мен үшін жақсы жаңалық екен. Қаттарға келіп тағы да бір тоқталсақ, я, рахмет айтқым келіп тұр көрермендерімізге, мені ойлап жатқандарыңызға. Міндетті түрде, ай, осында той жасап кетеміз ба, кім білет, өздеріңіз куәгер бола жатарсыздар. Тағы да сіздерден келіп түскен жаңағы хаттарыңызға кезек берсек, иә? Мысалы, бейбіт есімді көрермен былай жазыпты: "Азиадада ораза болды, сол себепті жеңіліп қалдық қой. Әлсіздеу болды, сол оразаның ұстағанына байланысты ма" деген екен. Өзіңнің ойыңды айтып кетсең. Ол да мүмкін, иә, жалпы ұлттық құрамаға да қайтан келетін болса, Грекияға ұтылған кезде де сол ораза деді, бірақ былтыр дәл сол ораза кезінде біз жалпы әлемді өзімізге қаратып, айдаспыннан шығарып, Данияны өзіміздің Астана аренада, Астанада 3-2 есебімен жеңген едік. Ол жерде де енді көбісі сол ауызашардан кейін бізге қандай да... Мүмкін ораза ұстамаған шығар ол кезде? Жоқ, ол кезде ұстаған еді, иә, бұл жылы да ұстады. Жоқ, жалпы енді бұл жерде мүмкін жаңағыдай ораза болды, ауырып қалды, дайындық болмай қалды дегендердің орнына енді бір кезде қарасаң, ойланып қарасаң, иә, сол кезде жұмысқа байланысты, сапарға байланысты ораза ұстамаса да болады ғой негізі. Сондықтан біз ойлаймыз, жаңағы көрерменімізге айтар жауабымыз, кім білет енді, мүмкін ол емес шығар. Ораза үшін емес, мүмкін дайындық, және де ол енді бақ шаба ма, бап шаба ма дегендей болып тұрады. Жеңіліс бар жерде міндеттерде жеңіс болады, соған сенейік. Әрине. Аха.
Алуа есімді келіншек тағы да жазыпты. Екі олым бар дейді, екеуде күріске барып жүр дейді. Чемпион болуға, болуын қалаймын. Аха. Бізде тілектес біз, әрине, алуа есімді көрермен жазып жерген екен. Алуа ханым, міндет түрде, екі бірде, сіз чемпион, қазір тәрбиелеп отырсыз деген сенімдеміз. Осы ата-аналарға риза болам бар, ой, балдарын ынтасын көріп, спортқа деген махаббаттарын байқап, кішкентай кезінен бастап қолдап жатыр екен. Тамаша алуа, сіз батыр анасыз. Тағы да келіп түсіп жатқан... Тағы да мынандай сұрақ қойып жатыр екен, әйгерім, бізге Автокон және Алаш Прайдты неге көрсетпейсіздер деп жатыр. Бізге міндет түрде енді алдағы уақытта көрсетуге тырысамыз енді. Біздің ұжымның құлағына алтын сырға және де редакторларымызға былай қарасаңыз, осы 2-3 күннің ішінде көптеген көрермендер, яғни осы тақырыпты қозғауды сұрап жатыр екен, сол себепті міндет түрде бұл сұраққа да жауап табылады, күн арнаймыз. Әйгер, мен тағы сағымнан дай сұрағымды. Сұрақ қойғым келіп тұр, саған жалпы жаңайты өтсін, отбасы деп. Сен өзіңнің, ұлыңның немесе қызыңның болашақта спортшы болған қалар мәдің? Міндет түрде. Мен ойланбастан жауап беремін. Спортты сүйеді, жаным сүйеді. Жан бекер айтқан жоқ, ол спортсмен жігіттер ұнайды деп. Сол себепті мен қарсы емеспін. Олай болса, келесі кезекте сюжетке берейік. Біздің сюжетіміз дайын екен. Экранда назарларыңыз болсын. Елордада таяқ тарту мен еркін күрестен Қазақстан мен Якутия құрама командалары арасындағы жолдастық кездесулер өтті. Олар Саха Республикасының Қазақстандағы күндер аясында өткізіліп, спортшылар өзара сайысқа түсті. Жолдастық кездесулердің ашылуында сөз сөйлеген Саха Республикасының басшысы Айсен Николаев бұл шараның негізгі мақсаты осы спорт түрлерін алға ілгерілету екенін атап өтті. Еркін күрес Қазақстандағы ең танымал спорт түрлерінің бірі болса, мастер-рестлинг якутиялықтардың төл спорты. Мастер-рестлинг отаны Ресей Федерациясы Якутия. Қазіргі таңда 20 жылдан астам бұл спорт бүкіл әлемде дамып келе жатыр. 52 елде федерациясы бар, олардың қатарына Қазақстан да кіреді. Жолдастық кездесулерге екі елдің 40 спортшысы қатысты. Сол тренерім қалада болған атборды бақсынасып көрдіп, мен шақырған болатын. Сол атборда бірінші алын алып, осынша Астана қаласына екінші турға келген болатын, ат спортында жүрген бала болатын. Сол себепті қара күштің күшімен осы спортқа келуім себеп болсын. Мен Саха Республикасы Якутиядан боламын. Таяқ тарту спортымен айналысып жүргеніме 12-13 жыл болды. Оның алдында біраз жылдар бойы еркін күреспен шұғылданғанмын. Кейін тек таяқ тарту спортына келдім. Мұнда 75 келі салмақта тартысамын. Якутияда, Сахада спорт шебері лицензиясы бар. Әлемдік додаларда алғашқы жарысым 2014 жылы болды. Онда екінші орын алдым. Жарыс қорытындысы бойынша таяқ тартудан жолдастық кездесуде Якутия жеңсе, еркін күрестен Қазақстан құрамасы алға шықты. Таяқ тарту спорты елімізде соңғы 10 жыл көлемінде дамып келеді. Бұл ұлттық спорт түрі күзде Астанада өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары бағдарламасына енген. Дзюдодан Гонконгта өтіп жатқан Азия чемпионатында қазақстандық татами шеберлеріне 3 қола жүлде бұйырды. Арулар арасында ұлттық құрама үздігі Әбиба Әбужақынова қола жүлде үшін өзінің командалас әріптесі Ғалия Тыныбаевамен белдесіп жеңіліп қалды. Жалпы Азия чемпионаты жақсы өтті. Енді одан да биік результатты алуға болатын еді. Шамалы жартылай финалда кішкене есе жіберіп қойдым, ол қатеге ары қарай жұмыс істеу керек. Және де үшінші орынға таласқанда біз екі қазақ қызы болып шықтық, Әбиба Әбужақыновамен. Сол үшін қатты да қуана алмайсың, өйткені біреуде орын бар, біреуде орын жоқ. Енді екеміз күресеміз деп шықтық. 60 келі салмақта бақсынаған Елдос Сметовтар жүлдеге іліне алмаса, 66 келіде қола жүлде үшін белдесуде Ғұсман Қырғызбаевты жеңген тағы бір жерлесіміз Жанарыс Рахмет Қали үшінші орын алды. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Жапон балуаны есе жіберіп қойдым. Жапон балуанмен бірінші рет кездесіп тұрмын. Дайындық негізі өте жақсы болған. Амалы тактика жағынан қателеспедім.
73 келі салмақта Данияр Шамшаев жапон спортшысына жол берсе, 81 келі салмақта бақсынаған Аблайхан Жуманазар ширек финалда жапониялық тотқанымен жартылай финалда оңтүстік кореялыққа есе жіберді. Қола медаль жолында тәжікстандықтан жеңіліп қалды. 63 келі салмақта Есмегүл Күйілова қола жүлде жолында түркменстандық қарсыласын ұтып, алғаш рет құрлықтық додада үшінші орын алды. Жарыс жақсы өтті, бірақ мен жартылай финалда жапондық қызға есе жіберіп ұтылдым. Бірақ Учишилка күрескен кезде мен бәрімді салып, ұтуға бүкіл күшімді салдым деп айталам. Олимпиада ойындары жақындаған соң, мен ойында тек ұпай жинау, келе жатқан жарыстарда дайын болу, сондай мақсат болды менде. Сонымен қатар 78 келіде белдескен Аруна Жангелдина қола жүлде үшін монғол қызымен белдесіп ұтылып қалса, 100 келі салмақтағы Нұрлыхан Шархан да үшінші орын үшін белдесуде тәжікстандыққа жол берді. Бас салмақтағы қалған палуандарымыз жүлдеге ілінген жоқ. Құрметті көрермен, студиямыздың кезекті қонағы еркін күрестен Азия чемпионатының күміс жүлдегері Асыл Айтақын. Асыл, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдіңіз, қайырлы таң дейміз. Көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң, баршаларыңызға көңіл күй керемет, бәрі ойдағыдай. Енді біз жаңа біліп алдық, Еркебұлан Мұрзадан спортшылар таңғы сағат 7-те тұрады дейді. Қаншада тұрдыңыз бүгін? Бүгін 5-те тұрдық. 5-те бізге арнайы ма? Сіздерге арнайы. А негізі күнделік нешеде тұрасыз? Негізі 7-те тұрамыз. 7-те, иә, барлығының қағидасы ғой деймін, 7-те тұру. Жақсы, мен бірден сұрағым келіп тұр. Спортқа қалай келдіңіз? Әлде үйде бір ата-анаңыз ба, туыстарыңыздың арасында спортшылар бар ма? Біздің үйде былай спортпен айналысқан ешкім жоқ, бірақ өзімнің әкем баяғыда өзі спорт ауылда жүргенде жүгіріп өз айналысқан. Бұлай енді арнайылап спортқа қатысқан емес. Ауылыңыз қай жақта сонда? Ауылымыз Нарынқол, Алматы облысы. Түсінікті, түсінікті. Тағы да жалпы, енді палуандарға байытып жатады ғой, оңы солы бәрібір ештеңе таңдамайды дегенде ше. Жалпы осы сөз сізге қаншалықты жақын, мысалға өзіңіздің қарсыластарыңыздан қандай қорқып бір сескену болады ма палуан ретінде? Жоқ, сескену болмайды, өйткені бәріміз жарысқа дайындаламыз, сондықтан дайындалған кезде өзің дайындың қаншалық дайындалдың, соншалықты жарысқа жақсы күресесің. Жаңғана енді айтып кеттіңіз, кішкентай кезіңізден әкеңіз қолдап спортты жаңадай таңдауға көмектескен мүмкін, сіздің жаңағы спортқа деген бір ынтаңызды көріп па? Әкеңіздің ең алғаш айтқаны, қалай спортқа сүйреді десек болады? Баяғыда сол кішкентай кезімізде бірақ еркін күрес қана болған біздің ауылда, тек бірақ спорт түрі. Сол кезде ауылда кішкентай кезде көп төбелесетін жиі. Сол кезде... Бұзық болғам десеңізді? Енді осы сұрақты қояйын деп отырым негізінде. Әкем айтатын, бір ұрсаң екі ұр деп, сені бір ұрса сен екі ұр деп. Сөйтіп спортқа күрес ашылған кезде сол жаққа апарған мені, сол жақта күресіп ойнап жүріп сол спортпен қазір күрес жүрміз. Бұрынғы сөзің аузында қараңдар қызық екен. Бұрынғы әкелеріміз сені бір ұрса сен екі ұр дейді, қазіргілер ұрса ұрма, болмайды, төбелесуге болмайды деп жатады. Нағыз батырлар ауылдан шықты деп бекер айтпайды. Әкелерімізге, аналарымызға көп рахмет айта кетейік осы жерде. Сіздей осындай тұлғаны өмірге алып келіп, жәнінде спортқа деген көзіңізді ашу, үйрету дегендей. Жәнінде осы спортты таңдау не себеп? Тағы да әкеңіз айтты ма? Жоқ, сол ауылда бірақ спорт болған, күрес қана. Сол үшін бі? Сол бірақ зал болды десеңші? Бірақ зал болды, бірақ спорт осы күрес қана болған. Мәс саған. Жақсы, ал қазір қанша уақыт болды осы спортта жүргеніңізге? 12-13 жылдай оқып алдым. Енді 12-13 жылда сол күрестен басқа осы мен айналысу керек еді, футбол ойнауым керек еді, немесе боксер болуым керек еді деген сияқты. Ондай ой болған жоқ па сізде? Ондай ой болған жоқ. Өзім футболды жақсы көрем. Бірақ деген осы күрес, еркін күресімен айналысқаннан кейін жақсы көріп кеттім. Содан кейін басқа спортқа қызығушылығым жоқ. Жақсы. Тағдымдай,
сұрағымыз бар енді жалпы айтып жатады ғой енді спорт ол спортшының ғұмыры ұзақ емес бір уақытта бітіп қалады дегендей спортты қайтесің мүмкін басқа бір мамандықты таңда бір жаңағы дәрігер бол мұғалім бол деп ондай болған жоқ па жалпы өміріңізде ондай өмірімде болған жоқ үйдегі ата-анамды айтып отырады бір істі бастағаннан кейін соңына дейін жеткіз деп осы спортты бастадың ба соңын аяқта деп ондай ой болмапты. Өзіңіз өкінбейсіз е осы спорт? Жоқ, өзім өкінбеймін. Өз ісіңізге беріксіз. Иә, махаббатыңыз спортқа деген сол қалпынша деңізші, иә? Ата-анаңызға тағы да рахмет. Мен енді сіздер жігіттерсіздер ғой, қыздар ретінде бір сұрақ қойғым келіп тұр сізге асыл. Мынау неге күреспен айналатын болсын жаңағы жалпы спортшылардың құлақтарынан деп тұрады ғой бүйтіп. Бүйтіп ше, былай-былай, сынып тұрады дейді, сынады дейді. Соны айтыңызшы, қалай сынады, асынған кезінде ауыра ма, кедергісі бар ма, естуге болсын, басқаға. Жоқ, жігіттер енді, сіздер менің сұрағыма туф, не деген сұрақ қойып отыр дейтін шығар сіздер, бірақ біздерге қыздарға ол қызық. Соны айтып берсеңіз. Ол құлақ сыну, күрескерлердің барлығын құлағы сынады. Жаттығу барысында әдіс тәсілдер тізе тиеді күрескен кезде, шынтағы тиеді, солай удар болып, сол кезде дұрыс қызбайған кезде құлақ сынып кетіп жатады. Удар болғанда күресесіздер, күресесіздер, қолмен ұрмайсыздар, құлағанда, жығылғанда, сол кезде? Жоқ, күресіп жатқан кезде біз еркін күрес аяққа өту әдістері болады. Сол кезде қолмен тартысқан кезде, сондай кезде тиіп кетіп жатады тізелер, шынтақ. Ауыра ма? Басында ауырады. Шын ба? Ал әсер етпей ма? Ешқандай зияны жоқ па оның? Ондай зияны жоқ. Құлағың бәрі естиді. Мә, мен деген бір құрбым айтып еді, ана құлақтар сынып жүрген жігіттер ұнайды маған деп. Енді сол туралы сол сұрақ қояйын деп жатырмын, иә. Сол әйгерімнің құрбылары сияқтыға арнайы ұнау үшін біз естіп жатамыз. Кейбір осы. Сынып жатады ма не? Иә, кейбір жандар кітаппен сындырып жатады дейтінді естігенмін. Арнайы қыздардың көзіне мынандай бір сондай мықты болып көріну үшін сол қаншалықты рас? Жоқ, осы жерде шыныңызды айтыңыз, немен сындырдыңыз? Негізі бар ондайлар. Бар ма? Иә, көбінесе спортта осы 2 ай, 3 ай қатысып, сосын күресте кеткендер көбінесе сондайлар сындырып жатады. Сондағы қыздарға ұнау үшін ба? Сондай сияқты. Сіздер оны бүйтіп жүретін шығарсыздар, так. Мынаның құлағы кітаппен сынған, мынаныкі кәдімгідей күресте сынған деп бөле аласыздар ма? Жоқ, күрескерлер қазір күресіп ма бір-бірін? Иә, бір-бірімізді танимыз ғой жан-жақта. Жақсы, енді айтыңызшы, жаңа таныстырып өттік күміс жүлдегері деп, содан кейін негізі бойдақсыз ба? Бойдақпын. Нешінші жылғысыз? 99. Эх, інім-ай, інім-ай, үлкендеу екем сәл-сәл. Жарайды, жаңа күміс жүлдегері деп айтып кеттік, иә, одан кейін өміріңіз өзгерді ма? Ортаңыз жалпы, жаңа қыздар демекші, жетістікке жеткеннен кейін, жаңа бекер айтпаймыз ғой, қалтада ақша болған кезде адамдар толып жатады қасымызда, иә, ал жеңіліп жатсақ, немесе жолымыз болмай жатса, кейде ешкім болмай жатады. Сондықтан жеңіске жеткеннен кейінгі өзіңізді бірінші сұрағым. Өзіңіздің көңіл күйіңіз, сезіміңіз, үйдегі ата-анаңыздың тақымы қысып отқан халықтың сізге деген жаңағы ықыласы қалай болды? Және де ортаңыз қалай өзгерді? Сосын қыздардың вниманиясы дегендей көбейді ме дегендей? Осы Азия чемпионатынан күміс алғаннан кейін ортамыз сол баяғыша ондай өзгерген жоқ. Шынайы достарым бар дейсіз ғой? Шынайы достарым бар, араласып. Жақындарым, қолдаушыларым бәрі қасымда, ондай өзгеріс болған жоқ. Сезіміңіз қандай болды? Сезім күшті. Бірақ алтын алуым керек дегеніңіз болған шығар, иә? Иә, әрине. Алтын алу үшін барғанбыз, бірақ күміс медальға ие болдық. Енді жоқ, тоқта, айтқан жоқ. Қыздар жағынан қалай болып жатыр? Айтсаңызшы, жап-жас жігітсіз ғой, не болыпты? Қыздар жағынан. Жақсы? Жақсы бәрі. Жақсы ма? Құлақ сынғандар, жігіттер, сәл інім екен. Хабарласыңыздар деп айтып қояйын ба? Жақсы, жаңа өзің сұрақ қойғың келіп отыр еді, бірақ ол сұрақты мен біліп отырмын. Сұрасайшы енді, ұялма сұрасай. Жоқ, мен қыздар туралы сұрағым келіп тұрған жоқ енді. Жігітше сұрайын сен. Сол Азия чемпионаты туралы қанша белдесу болды, жалпы қандай қарсыластарың болды, және болады ғой осы
сол чемпионатқа дайындалып жатқан кезде осы бір мықты қарсылас болады дегендей. Сол қарсыласпен жолың түйісті ма, әлде сонымен финалда жолықтың ба? Сол туралы көрермендерге аздап айтып беріп кетсең. Осы Азия чемпионатында бірінші айналымда Филиппин палуанмен күрестік, сосын Моңғол, Индия палуандарымен күрестік. Барлық Азия чемпионатында былай бір бас жоғары деген спортсмен жоқ. Барлық спортсмендердің деңгейі бірдей. Кішкене финалда қырғыз балуанмен күрестім. Баяғы қазақ-қырғыздың күрестері болыпты ғой. Қырғыз балуанына есе жібердім, бірақ мықты деп айта алмаймын. Барлық спортсмендер қырғыз қазақтардың деңгейлері бірдей. Дайын болып бардыңыз негізі. Дайын болып бардым. Ал жалпы сіз кімге еліктейсіз? Немесе кумиріңіз бар ма? Мен шынымды айтсам, еліктемейді екен біреуге. Иә? Жақсы, онда әңгімемізді осы жерден үзе тұрайық. Әрі қарай жалғастыратын боламыз. Дәл қазір бір бейне сюжетке назар аударсаңыздар, экраннан алыстамаңыздар. Мен Әбішев Сағидұлы Дүйсенғалиев, Батыс Қазақстан облысында дүниеге келдім. 10 жасымнан айналыстым. 1989 жылы осы Алматыға Қазақ физкультура институтына келіп түстім, бірінші курсқа. Содан бастап күрестім. Спортқа жүргеніме 30 жылдай болды. Орал облысында олимпиада даярлығы орталығында жұмыс істедім. 2019 жылы Қарасай ауданы Қаскелең қаласындағы бірінші балалар спорт мектебіне келдім. Бізді Әбішев Сағидұлыға мастер спорта грек-рим күресінен кіші салмақта күрескен ол кісі. Қаншама халықаралық турнирлерді ұтқан кісі, білікті бапкер. Әрбір жарыста апарған балдары орынсыз қайтпайды. Ол өзі еңбекқор кісі, шаршамайды ол кісі. Бірінші келген кезде баланың мінездемесін білу керек. Балаға бітімді, өзіне бітімді, несіне лайықты қарау керек. Қалай кілемде, қалай қозғалады, қалай жаттығулар жұмыс істейді. Сенің айтқаныңды, бір балалар бар айтқаныңды қабылдап алады. Бір балалар бар қанша айтсаң да қабылдамайды да, жайлап-жайлап өз несімен кішкене өседі. Жүріп отырып күшті болды, екі жаққа жүріп отырып болды. Менің спортқа қатысып жүргеніме 2022-де бастадым. 2 жылдай болып қалды. Мен Сағидұлы ағаймен 2 жыл, және Сағидұлы ағай алдым, мен спорт түрлерімен де айналысқанмын. Еркін күрес спорт түрімен. Сосын Сағидұлы ағай келген кезде маған өте жақсы көмектесті, маған үйретті, асықпай, бәрін рет-ретімен және бәрін уақыт-уақытымен болатынын айтты. Маған ағайдың сөздері, мотивациясы десем болады. Солар ұнады, мысалға асықпай, бәрін рет-ретімен үйретті десем болады. Спорт арқылы біз өзіміздің бұлай рухани жағынан болсын, бұлай сырт жағынан болсын дамытамыз. Және ол негізі әр қазақтың жігіті спортпен айналысқан дұрыс. Қазіргі 2012-13-те жүрген балаларды, мысалы Марат Ералы деген баланы, мысалы ол негізі вольный күреске барған, со базар көшеде кездесіп қалып, сөзден сөз шығып кетіп, мен шақырғанмын ол баланы. Содан кейін ол әкесіне айтып, әкесі екеуі осы салаға келген. Қазір жақсы. Одан басқа жаңа сіздер жаңа көрдіңіздер ғой, сыртта жүрген балалардың ішінде колледжде оқып жатқан шәкіртімді, оның да сол мамасы мен базарда тұрғанын көріп сөзден сөз шығып кетіп, мамасына айтқан, сол мамасы сол ертеңгі күні осы салаға алып келді баласын. Құрметті көрермендер, біз қазір асыл батырмен кәдімгідей керемет бізде сұхбат болып жатыр. Жаңа соңғы сұрағым менің, кумиріңіз кім деп айтқан болатын, ешкім дейсіз. Сонда расында да ешкімге еліктемейсіз бе? Еліктемеймін ешкімге. Мүмкін әкеңіз? Әкеңіз, мүмкін бауырларыңыз, осылар сияқты босам екен. Ал бізде көптеген күрестен чемпиондарымыз бар дегендей. Иә, үйдегілерге әкем сияқты болсам деп еліктеймін ғой. Бірақ спортта анамдай бір кісіге еліктемейді екен. Өзіңізді жеке тұлға ретінде көрсеткіңіз келеді, иә? Сізге еліктейтін жандар
біздің болашақ батырлар көп болсын деп тілейміз. Иә, өзінің дара жолын салғысы келеді екен. Енді тағы да мынандай сұрақ. Жалпы Қазақстанда енді өз салмағында кімді өзіңнің негізгі қарсыласың деп санайсың? Қазақстанда ел чемпионатында 4-5 бала бар. Жақсы. Бірақ барлығын мен күресіп шықтым. Барлық бірдей 4-5 бала. Дәрежелері бірдей. Сондықтан кім дайын келеді чемпионатқа, сол чемпион болады. Чемпионатта. Жақсы. Енді күнделікті сіздер күнде таңса жетте тұрасыздар, күнде бірнеше рет жаңағыдай шынықтыру болып жатады, иә? Енді шаршап қалатын кейде кезеңіз болып жата ма негізі? Әрине, кейде болады. Шаршайсың, жалғасың. Өйткені күнде сол, иә? Күнде сол. Ондай ма? Ал қайда барып демаласыздар? Қайдан шабыт аласыздар? Мен білімше бірек енді сіз сияқты спортшы таныстарым бар, тауға барып жатады, жаңағы моншаға барып жатады дегендей, көбінесе сіздер еще массаж алады екенсіздер, иә? Иә. Ал одан бөлек өздеріңіз қайдан шабыттанасыздар, демаласыздар? Шабыттанғанда кейде жаттығудан қат шаршап жалыққан кезде өзіміздің жеке бапкерлеріміз демалтады бір-екі күнге. Сосын қайтадан бастаймыз. Ұйқыны қандырасыздар. Ұйқыны қандырамыз. Ең бастысы ұйқы. Жақсы. Иә, және спорт тағылымында сұрақ, сізге не берді? Мысалға жаңа айттыңыз, бұзық болдым, әкем апарып берді, қандай да бір тәртіпке баулады ма, немесе өмірде бір жаңа достары берді ма соған? Соған сұрақ. Спорт, иә, әрине, кішкентай кезімнен осы интернатқа, Алматы қаласы шаңырақ спорт интернатына келіп түстім 7-ші класта. Сол интернатта көпшілік ортамен араласасың, тәрбие, өзің жалғыз жүресің, осы жақта ата-анаңнан алыста. Сол кезде қалай өмір сүру керек, жалғыз жүргеннен кейін өмірде үйренеді екенсің біраз нәрсені. Сөйтіп тәрбиені төбелесті қойдық, тек тәрбие алып. Тәрбиелі болып жүрміз дейсіз ғой. Иә, қазір бізге тағы да көрермендерімізден сұрақ келіп түсіпті. Асылдың ең алғашқы бапкері кім болған екен, сол жайында айтып берсе дейді. Менің ең алғашқы бапкерім ауылда Айдын Әлімқұлов деген кісі болған. Сол кісі алып кеп интернатқа, осы Еркеұлан ағайға әкеп табыстаған. Қазіргі таңда Еркеұлан ағаймен дайындалып жүрмін. Тамаша. Иә, ең алғашқы бапкеріңізге онда алғыс айтайық, иә? Рахмет көп-көп. Иә, және тағы да мынандай сұрақ келіп жатыр біздің көрермендерден. Жалпы мемлекет тарапынан қандай да бір қолдау, көмек, жалпы жарысқа дайындық барысында қаржылай болсын сондай бар ма екен деп сұрап жатыр екен. Әрине, бізді витамин, осы қай облыстан күресеміз, сол облыстар дәрі-дәрмектермен сөйтіп қамтамасыз етеді. Өзіміздің қолдаушы ағаларымыз сондай кісілерді көмектесіп тұрады. Витамин, дәрі-дәрмек алып беріп, өзіміздің жеке бапкерлерімізде не керек екенін біліп, алып беріп, қолынан келгенше көмектеседі бізге. Иә, және демеуші-демекші тағы да енді жалпы осындай спортқа жанашыр ағаларымыз да бар ғой. Ондай да бар ма сіз өзіңде? Иә, өзімнің ауылымнан қолдау көрсетіп тұратын ағаларым бар. Сондай жарыстардың алдында витамин, дәрі-дәрмек сондайларды алып беріп тұрады. Жақсы, тамаша. Тағы сұрағым келіп отқаны, биыл олимпиадаға қалай ойлайсыз? Қандай батырымыз, кімдер алтынмен міндетті түрде келеді деген бір сеніміңіз бар ма, жоқ па? Сенімім бар. Барлық салмақта алтын алуға мүмкіндіктері бар. Барлық алтынмен келсе қуанамыз. Барлық салмақтағылар алтынмен келсін деп күтеміз. Жақсы, енді бүгін бұны не үшін сұрадым? Бүгін біздің көрермендерге қойған сауалнамамыз болатын. Биылғы олимпиадада біздің батырларымыз алтын ала ма деп, соның 100%
әрине алады. Біз сенеміз деп, он көз қарасып таң атыпты. Сондықтан біз тағы да алғыс айтамыз. Енді өзіңізді кәсіби тұрғыда сұрап отырмыз. Жаңағы олимпиадаға қаншалықты батырларымызға сенесіз деп, әлдесіз жай ғана енді алып деп қолдап отырсыз ба? Бауырларым ғой бірге жүрген деп па? Жоқ, шынайы сенемін. Барлық салмақта алтын алып келеді деген үміттемін. Барынша қолдаймыз. Осы жақтан тілейміз алтынмен келсе екен деп. Иә. Енді тағы да сұрақ, осы жылға алдыға қойған жоспарлар, қандай жоспар бар сонымен бөлісе отырсам. Менің салмағым осы 61 кг, олимпиадалық салмақта жоқ. Сондықтан біздің олимпиадаға кірмеген салмақтарда әлем чемпионаты болады. Сол алдағы уақытта сол әлем чемпионатына дайындаламыз. Әлем чемпионатында қай елде болады? Албанияда болады. Албанияда. Сол әлем чемпионатында алтын алу үшін дайындаламыз. Тамаша, сәттілік тілейміз. Міндетті түрде алтынмен біз сізді осы Қазспорт арнасында міндетті түрде спорт таңда бағдарламасында күтеміз. Енді сол жаңа бапкерге де қойған едік, енді жалпы спорттан бөлек, енді спорт деп сұраватық қой, жаңа күрес қалай болады дегендей, жалпы одан тыс бір қызықты қандай да бір оқиғамен бөлісе кетсең бір болды ма? Бір қызықты сәттері болған шығар өмірінде, орын алған мүмкін күресіп жатқан сәтте бір күлкің келіп қалған кез болды ма? Қарсыласың басқа бірдеңке деп сөйлеп, мүмкін оған күлкің келіп кетіп, а мен күресіп жатыр екенмін ғой деп кеткен сәттер де болды ма? Жоқ, өмірімде қызық сәттер спорттан бөлек көбінесе осы жарыстан кейін демалған уақытта ауылға барамын. Сол ауылға барған кезде асау үйретіп сөйтіп жататынбыз. Сөйтіп осы ауылға барғанда асауға мінген болатын. Баяғыда кішкентай кезде жақсы мінетін, сосын көп мінбеген. Сөйтіп сол асауға мініп құлағаным бар. Сол кезде бәрі күліп маған: сен бұрынғыдай болмай қапсың. Бірақ ешқандай жарақат болған жоқ. Жоқ, жарақат болған жоқ. Жалпаңыздан түсіп жаттыңыз ғой деймін соған қарағанда. Бірақ одан кейін қалай болды? Мен талай палуандарды жығып жүрген палуанмын, мен сені қалайда үйретемін деп қайтадан екінші рет бардың ба, бармадың ба? Қайтадан міндім, бірақ деген ол кезде тағы да екі рет мініп құладым. Бірақ сіздерге жарақат алуға болмайды ғой, бапкеріңіз білсе ай болатын сияқты. Иә, жарақат алуға болмайды, өйткені андай қалың қар болады біз жақта тауда. Сол қалың қарға барып мінеміз, құлаған кезде қатты жарақат болмайды, жұмсақ болып түсесің. Сол үшін сондай қызық жағдай болған. Жақсы, енді біздің көрермендеріміздің арасында жаңа айтып кеткен болатын, екі бірдей баламды күреске бердім деп, сол кішкентай болашақ чемпиондарымызға бір айтарыңыз бар болса, тілегіңіз болса, бөлісіп кетсеңіз. Болашақ жас буындарға айтар тілегім, осы спортта жүргендер еркін күреспен айналысыңдар. Ағайларыңды, ата-аналарыңды тыңдаңдар. Бұйыртса, олимпиада, әлем чемпионы боласыңдар. Соған тілектеспін. Өздеріңе сеніңдер бастысы дейсіз ғой, жәнде. Өздеріңе сеніңдер. Ата-аналарының берген ақыл тәрбиесін мұқият тыңдап, біліп жүріңіздер дейсіз ғой. Сізге көп-көп рахмет. Мен өзім жіберім кетті оған жоқ. Енді амал жоқ жіберейік. Берілген уақыт өте аз, өз мәресіне жетіп қалды. Сол үшін алдағы мансабыңда тек қана сәттілік тілейміз, үлкен-үлкен биік жетістіктерге жете бер, біз соған тілекшіміз. Алтын алқамен күтеміз бұйырса. Көп-көп рахмет. Ертең. Жалпы қазақ футболының болашағы қандай? Евро 2020-24-те біз сүрініп қалғаннан кейін қазақ футболының болашағы қандай деген сұрақты, әйгерім, біз қашан жауабын табамыз? Әрине, ертең дәл осы сұрақтарға және өзге де сұрақтарға біз міндеттерге жауап беретін боламыз. Және құрметті көрермендер, сіздер де осы сұраққа жауап беруге атсалысып, экран алдында таңғы 7-ден 9-ға дейін бізбен бірге болу керексіздер. Және бүгінге осы, ертең де тікелей эфирде өздеріңізбен
Қайта қауышамыз. Я, ертеңгі әңгіме бүгіннен қарағанда қызығырақ болатын сияқты. Сондықтан сіздер ертең бізбен бірге спорты таңда арнасында болыңыздар. Көріскенше сау болыңыздар. Я, және құрметті көрермендер, спортта ғана емес, өмірде де күрестеріміз жеңіспен аяқталы берсін. Ертеңге дейін кездескенше.